Вопрос о 20 тысячах террористов у нас уже со всех уровней снят. Мы почему-то не говорим о христианизации. Если он пойдет в Думку, он будет такой жұрттың баласы. Бір басшы, бір партия, бірдің басқармасы. Бүгінгі өтетін талқылауымыз қоғамда өте қызу пікірталас тудыратын тақырыпқа байланысты. Бұл ислам және зайырлық жаңа ара салмақты қалай табамыз деп сұрақ қойып отырмыз. Бұл тақырып көп талқыланғанменен де дәл осындай форматта, яғни түрлі тараптардың шақыруменен, түрлі мамандардың шақыруменен ашық түрде өтетін талқылаулар өте аз. Сондықтан бүгінгі жиынның маңызы өте ерекше. Бұл дискуссияның өткізуге мүмкіндік берген біздің тұрақты әріптестеріміз, бұл Source Қазақстан қорына алғысымызды білдіреміз. Дискуссия екі тілде өтеді, қазақша, орысша. Спикерлерді таныстырып өтейін. Бізде бүгін қонақта Алима Бейсенова, ассоциированный профессор Назарбаев университет, антропологиня. Жапал Далиев, Қазақстан ақпарат және қоғамдық даму министрлігіне қатысты дін істері комитеті жанындағы интернет кеңістіктегі экстремизмді алдын алуды үйлестірудің басқармасының төрағасы. Рахмет келгеніңізге. Бізде мемлекеттік қызметкерлерді шақыру қиынға соғып жатады. Анастасия Решетняк, исследовательница PaperLab, она также специализируется на вопросах изучения профилактики насильственного экстремизма в Казахстане. Және Асылтай Тасболат, Қазақстан Қазақ ұлттық университетінің аға оқытушысы, дінтанушы. Қош келдіңіздер, рахмет барлықтарыңызға. Біздің бірінші бөлімде спикерлерге сөз беріледі. Мен сұрақ қоям, кейін барып екінші кезеңде бізде арнайы шақырылған эксперт мамандар бар. Олардың комментарийіне жеке уақыт берілетін болады. Сосын қатысушылар менен көрермендердің сұрақтарын қабылдайтын боламыз. Сонымен бастайық. Менің бірінші сұрағым Алима Бейсенова сізге арналады. Расскажите, пожалуйста, про исламизацию в Казахстане. То есть в целом, когда говорят про наше общество, принято считать, что у нас растет уровень религиозности, происходит рост религиозности, что проявляется в распространении разных религиозных практик, да, это видно визуально тоже. Вот как антрополог, как ученый, как вы видите этот процесс в нашем обществе, в чем он проявляется, каковы его особенности? Мы сейчас ехали сюда с коллегой, антропологом из России, и мы отметили такой интересный что, в принципе, религиозное возрождение идет на всем постсоветском пространстве, да, то есть возвращение религии в публичную жизнь, строительство мечетей, церквей, храмов, причем не только на территории постсоветского союза, там, можно сказать, даже Восточная Европа, Польша и другие страны. Но вот мы подумали, мы почему-то не говорим о христианизации, да, России и не говорим о рехристианизации России. Хотя явно, то есть там роль церкви, то есть как бы воцерковленность, роль каких-то православных ритуалов и так далее очень несравнимо с советским периодом увеличилась. И, может быть, знания тоже у населения о религии, о православии и так далее. И в этом плане, вот я тоже, наверное, этим грешна, потому что я тоже писала о возрождении ислама, о реисламизации, и это уже предполагает какую-то такую ненормальность, да, ислама или ненормальность ислама в наших условиях или что-то такое уже, что вот, да, что как будто бы никогда такого не было, и вот опять. И в этом плане, мне кажется, нам, наверное, нужно поставить исламизацию, то есть рассмотреть ее в широком историческом формате, что это не мы
сейчас не первая волна исламизации происходит на нашей территории, то есть можно начать даже с распространения арабского халифата, Таласской битвы, 8 век, можно назвать это исламизацией, да, потому что после этого, допустим, тюркские племена многие на этой территории приняли ислам, и многие наши известные имена, которые мы изучаем, там Баласагуни, Махмуд Кашкари, Дивани, Лугат ат-Тури, Турек, Ясауи, да, Аль-Фараби, то есть это вот люди того периода, да, потом государство караханидов, после них Хорезм-Шах перед монгольским нашествием. После этого, допустим, другая известная волна, скажем так, исламизации в истории, да, это исламизация Золотой Орды. Известная книга Девин Девиса «Исламизация Золотой Орды», Узбек-хан, те, кто, вот сейчас историки говорят, интересные дебаты, допустим, о том, кто такие калмак. Да? Калмак – это те люди, которые не приняли ислам в Золотой Орде, которые остались в старом монгольском законе, скажем так, да, которые это. А люди, которые, ну, можно сказать, наши предки или люди, которые здесь раньше жили, они как-то это приняли, переварили, создали нарратив. Да? Вот, есть много нарративов о, допустим, крещении Руси, да, который тоже, кстати, сейчас переизобретается, можно сказать, в современной России, потому что когда я училась в школе, мы учили Владимира Красносолнышко о Владимире Красносолнышке. Сейчас в России нет Владимира Красносолнышко, есть Владимир Креститель, да, то есть это такой очень христианский такой нарратив, да, который заново воспринимается, в том числе и российским населением. У нас, как бы, наверное, возможно, нет такого единого нарратива о том, как пришел ислам, поэтому у нас, как бы, предполагается, что никогда такого не было. И вот мы как-то заново переживаем все это. А потом какая-то волна исламизации уже в составе Российской империи, да, 19-20 век. Вот фигура Абая, да, откуда он вышел, кто он такой. То есть он сын Кунанбая. Кунанбай, чем он прославился? Ну, кроме того, что он был казахским деятелем, он еще и совершил хадж, да, он построил мечеть, он построил там гостиницу для казахов в Мекке. Он, ну, то есть он был у него было 4 жены, да, вот Абай. Атадан алтау, анадан түртеу, жалғыздық көрер жерім жоқ. Сам Абай тоже человек, то есть религиозного знания, да, и вся элита того времени, они, в принципе, так или иначе владели вот этим религиозным знанием через арабскую графику, да, которая, в принципе, если ты писал, то есть был грамотным человеком, то есть ты уже знал какой-то арабский, потому что арабские слова писались, ну, точно так же, как сейчас мы спорим там об орфографии, там, как должны писаться там разные слова, то, в принципе, люди владели в большей степени и арабским, и религиозным знанием, и это было напрямую связано с образованием. Да? То есть образованные люди владели религиозным знанием. И образованные люди, и казахские элиты того времени, ну, это вплоть до начала Советского Союза, даже 20-е годы, это тоже тот период, когда люди владели этим знанием. То есть это религия не была отдельно от образования, она не была отдельно от высокой культуры и прочего. Но вот сейчас предполагается, почему ислам, он становится какой-то вот такой архаичностью, да? Он становится, ну, в риторике часто государственной или в риторике какой-то другой, предполагается, что ислам несовместим с образованием, то, что вот если человек образованный, то, наверное, он скорее не религиозен, чем религиозен, да, что вот эта вот исламизация, она связана с необразованностью, каким-то массовым впаданием в какую-то архаику и так далее, и так далее. Я считаю, каким образом сформировалось такое понятие, это, наверное, вот если уже говорить о советском времени, которое, в принципе, это 70 лет. Вот мы говорили о какой-то большой тысячелетней истории, да, и из них советское время занимает 70 лет. И вот именно в это время образование было отдельно от религии, да, везде, в том числе и у нас. Ну и это как бы эпоха такая секуляризации, которая коснулась не только советской, и в Турции, и в Европе, везде шло такое отделение, как бы, ну не до такой степени, как у нас, естественно, отделение образования от религии. И вот
в этом образовании, которое было очень антирелигиозным, да, и вот это вот максима марксистская, что религия – это опиум, да, предполагается, что человек религиозный – это как наркоман, да, то есть у него нет своей воли, у него нет своего разума, то есть это вот наркоман, который ходит и который зомбирован, и который делает то, что ему говорят, и который сделает, если наркоман хоть что сделает для наркотиков, то и религиозный человек, он готов хоть что сделать во имя религии. И как-то вот он готовый там ходит, полукриминальный субъект, скажем так. И вот это вот, конечно, оно именно как-то каким-то образом сформировалось, возможно, на постсоветском пространстве, возможно, даже у нас, допустим, в Центральной Азии, возможно, даже больше где-то, чем где-то на постсоветском пространстве. И мне кажется, уже надо нам прийти к пониманию вот такой секулярности, которая не противоречит религии, да, которая, ну вот если мы вот говорили про историю исламизации, то также история секулярности – это тоже длинная, скорее, европейская история, да, когда разные течения религиозные, да, между собой воевали, и как-то люди пришли и договорились, сказали, вот можно будут какие-то государственные органы, королевский двор или институция самого короля, где мы не будем вот спорить между протестантами и католиками, где вот мы как-то не будем вот уходить в эти споры, а будем как бы заниматься жизненными вопросами, налогами, вопросами там нашего жизнеобеспечения и так далее. Потому что если мы все время будем говорить вот об этих религиозных как бы у нас вся энергия не будет как бы никакого благополучия и мира в государстве. И вот это вот понятие секулярное, оно не противоречит религии. То есть религия там осталась, и, в принципе, это даже такой идеал, да, что... то есть они так объявили, но на самом деле, конечно, было важно, кто в королевстве король, да, католик или протестант. То есть это не значит, что хоть кто может быть королем. Есть такие места, где мы не ведем религиозные споры, да, есть такие государственные органы, да, где мы не ведем религиозные споры, где мы занимаемся вот как бы насущными проблемами. И вот как вот эта вот идея секулярности, то есть это, но это не значит, что человека можно разделить, да, что вот он дома там католик, это самое, потом он приходит на работу, и там он вдруг совершенно другой человек. Такого не бывает, и вот даже те же самые споры об абортах в Америке, они это показывают, потому что люди как бы, если у них есть какая-то христианская дух, да, о том, если они вот верят в жизнь, зачатие и так далее, то есть они не могут это выбросить, да, прийти на работу и выбросить и сказать, нет, это все как бы неправильно меня учили в католической школе, вот я теперь это должен не помнить, нет, это невозможно. Но как бы надо стремиться к какой-то объективности, к какому-то пониманию, взаимопониманию, но надо понимать, как бы, что человек многогранен, что у человека есть свобода, в том числе и вероисповедание. И если мы дали ему эту свободу, это не значит, что этот человек будет действовать, как мы хотим. Да? Этот человек может не действовать, как мы хотим. Он может там перейти из ислама в протестантизм. Или он может там следовать какому-то шейху, который нам не нравится. Да? Или, то есть это свобода. Нужно образование, которое, возможно, не хватает у нас в стране о религии. Мы должны, в конце концов, как-то признать, что у нас, большинство у нас мусульман. Да? Следующее у нас православие. Надо как-то об этих религиях рассказывать детям, чтобы они знали там основные праздники, основные постулаты религии, основные. Это, потому что это тоже знание, это важно, это дает как бы взгляд на мир и понимание другого, понимание и себя, и другого, и так далее. Вот. Спасибо, Альма. Такое у меня. Да, очень интересное мнение по поводу секулярности. То есть на текущее представление о том, что такое светское государство, я так понимаю, оно во многом исходит из нашего советского прошлого, атеистического, да, которое, видимо, до сих пор влияет на людей, на систему госуправления. И осыған байланысты келесі сөзді Жапал мырзаға сізге бергім келеді. Жалпы біздегі Қазақстандағы қазіргі қалыптасқан зайырлықтың моделі қандай, оның ерекшелігі қандай? Және де оған зайырлыққа қатысты қазіргі күні қандай да бір мемлекеттік орган деңгейінде бір қайта қарау, бір талқылау, дискуссия жүріп жатыр ма?
осы қазіргі исламның рөлінің артуына байланысты? Серік мырза, үлкен рахмет бүгін шақырғандарыңызға. Біз әрқашан осындай пікір алмасуға ашықпыз. Әрқашан осындай кездесулерді қолдаймыз. Бізде осы уәкілетті мемлекеттік орган ретінде өзіміздің негізгі ұстанымымызды, біздің негізгі позициямызды халыққа жеткізуге мүдделіміз. Енді өзіңіз айткенде, жалпы зайырлық қағидаттары, жалпы енді бағана осы жерде өте орынды тарихи кезеңде атап өтілді. Бұл ретте зайырлыққа қатысты тағы да бір маңызды бір мәселені айтсам, мысалы Орта Азия мемлекеттерінен, жалпы Орта Азия болмаса шығыс халықтармен салыстырғанда бізде жалпы біздің Қазақстандағы ерекшелік бұл билер институтының, мысалы айтамыз ғой, жалпы зайырлық қағидаттардың аясында жалпы дін мен мемлекет бөлек, яғни дін мемлекет басқаруына араласпайды деп. Бұл ретте осы біздің сол зайырлықтың іздерін сол тарихи тұрғыдан табуға болады. Бұл біздің билер институтынан қарастырсақ болады. Өйткені билер институтынан, өйткені көптеген маңызды саяси шешімдер, мемлекеттік шешімдер осы билер алқасы, билер институты арқылы шешілгенін біз осы тарихтан білеміз. Кейбір ортада болады пікірлер, зайырлық мұнда келген, болмаса батыстан келген деген неше түрлі бір ұғымдар болып жүреді. Бірақ мен айтарым, бұл зайырлық жалпы біздің жалпы өзіндік зайырлық тарихи ізі бар бізде. Біз қазіргі таңда сол тарихи ізді жаңғыртып жатырмыз. Енді алдыңғы сарапшы айтқандай, шынына келген кезде осы жалпы біздің негізгі тарихи кезеңдеріміз әр кезеңнің өзінің белгілі бір салдары болады. Сол салдарының әсері, соның сызаты қалады. Сондықтан қазіргі біздің жалпы дін саласында мемлекеттік саясатты қалыптастыруда негізгі басымдықтарын белгілеуде біз осы негізгі сол алдыңғы тарихи маңызды кезеңдердегі негізгі салдарды біз басшылыққа алуымыз керек, назарға алуымыз керек. Сондықтан қазіргі таңда біздің осы зайырлық қағидаттар, мемлекет дамуындағы зайырлық қағидаттарын көптеген ортада түсінбеушіліктің қалыптасып жатқан себебі де осыдан. Бірақ негізінен жалпы біздің өздеріңіз білесіздер, жалпы Қазақстан модельде біздің жалпы қазіргі таңдағы ағымдағы жағдайды қарастырсақ, жалпы дін мен мемлекет арасында мысалы тек қана түсіністік қалыптасқан, және дін мемлекеттік басқаруға, болмаса мемлекеттік шешімдерге араласпайды. Сонымен бірге қолданыстағы заңға сәйкес мемлекет діни бірлестіктердің қызметіне араласпайды. Сонымен бірге енді бұл жерде тағы бір маңызды мәселе, жаңағы айтып жатыр ғой, жалпы қоғам исламдану деген кезде біз қазіргі таңда шын айтқан кезде өзіміздің қазіргі таңда маңызды құжат, дін саласындағы мемлекеттік саясаттың негізгі басымдықтарын көрсететін бізде кешенді жоспар қабылданған 2021-2023 жылдарға. Сол жоспарда жалпы негізделгендей біз қазіргі жалпы зайырлық қағидаттарын осы халыққа, бұқараға түсіндіруде біз негізгі қазіргі таңдағы ағымдағы діни ахуалды біз назарға аламыз. Өйткені енді қазір исламдану үдерісі деп жатыр ғой. Исламдық орта болсын, христиандық орта болсын, біздің қазіргі таңда осы қазақстандық модельді қалыптастыруға өздерінің үлестерін қосып жатыр деп айтуға болады. Енді сонымен бірге енді өзіңіз білесіз, қазіргі таңда жалпы біздің мемлекеттік саясатта дінге қатысты саясатын жүргізу кезде біз бірінші кезекте қазіргі таңдағы әр азаматтың біздің ата заңымыз, конституцияда көрсетілген, яғни дін сенім бостандығын, яғни ар-ождан бостандығын. Әркім өзінің жалпы ешқандай оның дініне болмаса нәсіліне қарамай, өзінің қандай да дін ұстануға, қандай жалпы өзінің сенімде болуға құқылы, осыны қамтамасыз етуді біз уәкілетті орган ретінде қалыптастырамыз. Және сонымен бірге тағы бір мәселе, біздің еліміздегі өзіңіз білесіз 18 конфессия тіркелген, сонымен бірге 3000-нің үстінде бізде діни бірлестіктер бар. Солардың арасында жалпы бұл жерде екі маңызды бір жаңағы бағытты айтсам болады. Біріншісі конфессия аралық бірлік, және конфессия мен мемлекет арасында қарым-қатынас. Біз осыларды қалыптастыруда қазір енді шын айту керек, өздеріңізді білесіздер, біздің елімізде қазіргі таңда жалпы дінаралық қақтығыстар, болмаса конфессияаралық шиеленістер онда тіркелмеген. Өйткені біз мүмкіндігінше уәкілетті мемлекеттік орган ретінде кейбір мәселелер түсінбеушілікті туындаған кезде біз олармен жалпы кездесулер арқылы, болмаса ақылдасу, кеңесу арқылы, консультациялық әдіс тәсілдер арқылы біз сондай арнайы алаңдар арқылы шешеміз. Өйткені бұл ретте тағы да маңызды мәселе, бізде қазіргі таңда жергілікті органдарда осы жалпы діни бірлестіктердің байланыс жөніндегі жалпы кеңестер жұмыс атқарады. Бұл кеңесші органдар, концерт кеңесші органдар, және клуб бар, жалпы діни бірлестіктердің. Осы түрлі осы алаңдардың, диалогтық алаңдардың шеңберінде
осы жалпы діни бірлестіктер мен конфессияаралық арасындағы туындаған мәселелер мен сұрақтар қарастырылып, сол жерде негізінен бастапқы кезеңде біз шешуге ұмтыламыз. Өйткені осының қазіргі таңда мен оңды жеміс деп айтуға болады. Өйткені қазіргі таңда бізде бұндай қалыптасып отырған жоқ. Және тағы да Қазақстан модель деп айтып қалдыңыз. Шын айтқан кезде біздің елімізде қазіргі таңда барлық діни бірлестіктердің жалпы өзінің қолайлы жұмыс істеу үшін біздің қазіргі басты міндетіміз қолайлы ареал дейді ғой, жалпы орта қалыптастыру. Сондықтан мен ойлаймын, осы ағымдағы жылда өтетін съездің өзі, бүкіл әлемдік діндердің съезінің өзі осының бір нақты бір көрсеткіші деп. Сондықтан енді бұл жерде Қазақстан тағы ерекшелігі, бізде бұл конфессияаралық бірлікпен бірге, ынтымақтастықпен бірге біздің этносаралық қатар жүреді екеуі. Біз екеуін қатар қарастырамыз. Сонымен бірге тағы да біздің өзіміздің енді қазіргі таңда айтылып жүр ғой, қазір сарапшылар арасында жалпы бірліктің мекені деп, мысалы, түрлі жалпы тұжырымдар айтылып жүр. Сондықтан біздің қазіргі таңда барлық жалпы жұмыстарымыз, біздің қазір бағытты басымдықтарымыздың бәрі осы тұжырымға негізделеді. Яғни біз уәкілетті орган ретінде, біз дін саласының уәкілетті орган ретінде біз тек қана зерттеу жұмыстарын, сонымен бірге жалпы сараптама жұмыстарын жүргіземіз. Сондықтан біздің негізгі мақсатымыз осы еліміздегі діни тұрақтылықты қамтамасыз ету. Сол үшін біз бар жағдай жасайтын боламыз. Ал қазіргі біздегі діни саясаттың кезіндегі Кеңес одағындағы діни саясаттың бір жалғасы ретінде деген бір жалғасы болып табылады деген пікірмен келісесіз ба? Жоқ, мүлдем келіспеймін. Өйткені қазіргі таңда сіз өзіңіз жаңа айтқан секілді 18 конфессия деп отырмын ғой. Мысалы, біздің елімізде жалпы осындай келген діни бірлестіктер, енді діни бірлестіктер қайсы болмасын, егер де олардың тиісті заң талаптарына сәйкес болғанда тіркеліп өз жұмыстарын жасап жатыр. Ал енді басқа тіркелмеген ұйымдар жөнінде мен хабарсызбын, бірақ заңға сәйкес келетін болса бәріне жұмыс істеуге мүмкіндік бар. Жақсы, рахмет. Когда мы говорим про религиозную политику в Казахстане, особенно когда речь идет про ислам, очень значительная часть регулирующих мер, они связаны с борьбой так называемым религиозным экстремизмом. Вот Джаке упоминал только что комплексный план по развитию религиозной политики на 2021-2023 года. И я посмотрел, и там из обозначенных 24 или 3 мероприятий, по-моему, 13 или 14, они связаны с профилактикой либо борьбой с экстремизмом. И здесь, мне кажется, это очень показательная вещь. Я вот тоже изучаю тему, связанную с насильственным экстремизмом, поэтому вот в этой связи у меня уже вопрос к следующему спикерке, это Анастасия Решетняк. Анастасия, вот как вы думаете, как развивалась религиозная политика в Казахстане и какова роль секьюритизации? Это вот такой термин, который очень часто используем мы, исследователи, когда объясняем, что происходит в Казахстане в религиозной политике. Спасибо. Это действительно, когда мы начинаем говорить о религии, конкретно об исламе, это очень важный вопрос. Сначала давайте немножко о терминах. Секьюритизация, вкратце, это такой процесс, когда определенная проблема признается угрозой национальной безопасности и, соответственно, для ее решения могут быть использованы практически любые средства. То есть неконвенциональные, может быть в обход обычных, иногда с каким-то, я бы не сказала прям нарушением прав непосредственно, но, по крайней мере, с конкретным перекосом в сторону защиты людей, защиты граждан. Когда мы говорим о религиозной политике, тут секьюритизация, она находится в рамках социальной безопасности. Социальная безопасность предполагает, что в государстве, в обществе сохраняются определенные традиции, определенные обычаи, культура, культурное наследие. Это крайне важно, и для сохранения культурного наследия в случае, если в государство, например, видит угрозу с какой-то внешней стороны или изнутри, может быть, что, допустим, общество развивается в какую-то неправильную сторону, условно, то для этого применяются определенные методы, чтобы, собственно, сохранить соответствующее наследие.
Здесь в религиозной политике Казахстана угрозой выступают так называемые, этот термин нигде в законодательстве не прописан, но нетрадиционные или деструктивные, как иногда говорят, религиозные течения, которые признаются угрозой для общества, угрозой, в частности, для уязвимых групп, то есть это религиозное сообщество, это молодые люди, люди, которые ранее не имели никакого, допустим, в семьях религиозной традиции и являются уязвимыми, потому что не очень знают, откуда взять правильные знания и так далее. В отношениях, которые складываются, если мы говорим об исламе, у государства с духовным управлением мусульман Казахстана, это очень четко прослеживается. Сейчас ДУМК, он является таким союзником государства в борьбе и профилактике религиозного экстремизма. Но отдельный вопрос, что у нас есть управление по делам религии, где также есть специалисты, теологи, религиоведы и так далее, которые продвигают правильное понимание ислама в Казахстане. О том, что такое правильное понимание, можно долго дискутировать, опять же, что такое казахстанский ислам. Очень много можно разговаривать, насколько это статичное понятие, или казахстанский ислам сегодня – это не тот же самый казахстанский ислам, который мы знаем в 90-е годы, в какую сторону идет развитие и так далее. Это очень большая дискуссия, может быть, и поскольку я не теолог, я, к сожалению, не смогу в полной мере ее поддержать, но что я хотела бы сказать, что когда речь заходит о профилактике и о борьбе с, как называют это у нас в государстве, религиозным экстремизмом, тут ДУМК становится таким союзником государства, и, например, имамы участвуют в работе информационно-разъяснительных групп по вопросам религии. Что это такое? Это такие группы, которые собираются из достаточно разных лиц, то есть там может быть социолог, политолог, преподаватель, представитель какой-то местной общины, люди, которые рассказывают о религии, рассказывают об опасности экстремизма в разной аудитории. Чаще всего это молодежь или какие-то устоявшиеся коллективы, так скажем. Вот, такая работа ведется, и это один из таких столпов профилактики насильственного экстремизма в Казахстане. Вот. И, конечно, там есть религиозные деятели, что, на мой взгляд, немножко противоречит принципам светскости, поскольку цели немножко разные у государства и у религиозных деятелей. Если мы, например, пойдем на сайт ДУМК, то там написано, что цели ДУМК в том числе пропаганда и распространение религии ислам, обеспечение правильной пропаганды религии ислам, сохранение согласия мусульман Казахстана и подготовка специалистов для обучения населения религиозной грамотности. То есть буквально за государственный счет ведется проповедническая деятельность в некотором смысле. Вот, в том числе среди, например, уязвимых групп, среди трудодоступных групп, в числе которых, например, люди, которые находятся в пенитенциарной системе. С одной стороны, происходит так, что в рамках, как раз я посмотрела тоже вчера этот комплексный план на 2021-2023 годы, о котором Жапал Мырза говорил, там есть выпуск методической литературы, и практически вся методическая литература, она объясняет ислам, хотя цели этого, опять же, комплексного плана состоят в том числе в продвижении светскости, в развитии межконфессионального диалога и многие другие вещи, которые не очень пропорционально, к сожалению, там представлены. Что касается того, как это будет развиваться в дальнейшем, конечно, тема крайне секьюритизирована, и есть очень большие из-за этого сложности с диалогом.
То есть, например, что такое мусульманская умма сегодня в Казахстане? Кто эти люди? Как они мыслят? Все ли они согласны, например, с политикой Думка, у которого, скажем так, монополия на ислам сегодня? Все ли они... Допустим, кто те люди, которые смотрят вот подкаст Орта, о котором мы начали говорить, например. Те, кто смотрит каких-то других проповедников или увлекается деятельностью мусульманских блогеров, как они видят дальнейшее развитие вот именно мусульманского сообщества, где их место будет, будут ли они конвенциональные такие... Вот условный человек, который только приходит в религию, который, может быть, не все знает, может быть, еще не готов прийти в мечеть, но уже потихонечку начинает интересоваться и так далее. Куда его дорога поведет дальше? То есть он будет вот такой, если он пойдет в Думку, он будет такой журтмбаласы, у него будет такая возможность, он будет конвенциональный последователь правильного ислама, его будет государство поддерживать, или если он не согласен, или каким-то образом у него взгляды расходятся, что с этим человеком будет дальше, насколько будут его свободы распространяться, насколько будет его видение возможно насколько государство и даже сообщество будет готово вести с ним вот эту дискуссию, потому что, на мой взгляд, дискуссия очень нужна, и поскольку действительно возвращение к религии после вот такого, когда маятник качнулся вот в сторону в Советском Союзе в сторону полного отказа. Сейчас, конечно, происходит такое немножко даже, с одной стороны, реакционное, а с другой стороны, как будто бы естественное развитие в людей вот именно духовной части. Мы видим, что это не обязательно религия, сколько людей помимо религии сейчас находятся в каком-то духовном поиске. Сейчас потребность такая явно есть, и мне кажется, диалог о том, как это будет выглядеть, должен быть немножко шире, чем он есть сегодня. Спасибо большое, Анастасия. Мне понравилось, что вы отметили два таких ключевых особенности текущей ситуации. Это, во-первых, такой дуализм нашей государственной религиозной политики, когда, с одной стороны, мы помогаем, поддерживаем Думк всячески, включаем имамов в информационно-разъяснительные группы, оказываем административную поддержку. С другой стороны, очерчиваем поле так называемого правильного, традиционного ислама. Все, кто не вписывается, мы их определяем как потенциальную угрозу. Здесь очень такая неоднозначная такая оценка, с моей стороны. И вторая вещь – это вот то, что плюрализм растет, то есть социальные сети, доступность разных источников информации, соответственно, многообразие религиозных убеждений и так далее. Это естественный процесс. И как на это все реагирует государство, опять же, через секьюритизацию, через восприятие как риск, как угрозу. Енді осыған байланысты өте маңызды сұрақ, ол бүгінгі біздегі діни институттардың жағдайы. Негізгі діни институт ол Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы. Қазіргі күні тағы да мемлекеттің қолдауының нәтижесінде үлкен ірі бір бюрократиялық органға айналған секілді. Ол соңғы 15 жылда қатты трансформацияға түскен, менің байқауымша. Енді осы жөнінде Асылтай Тасболат, сізге сұрақ, қазіргі діни институттардың жағдайы қалай өзгеріп жатыр, ол жердегі негізгі идеялар, нарративтер қандай? Рахмет бүгінгі дискуссияға шақырғандарыңызға, әріптестеріме, келген қонақтарға да жақсы құнды пікірлер үшін рахмет айтқым келеді. Мен жалпы біздің Қазақстандағы мемлекеттің дін саясаты қалыптасқан жағдайларға байланысты өзіңіз айтқандай трансформацияға ұшырап отырған деп айтқым келеді. Енді зайырлықтың нақты бір классикалық модель болған шығар 90 жылдары, өйткені құқықтық тұрғыдан да біздің мемлекеттің бағытын айқындаған кезде. Бірақ мемлекеттің
қауіпсіздігі, мемлекетшілдікті нығайту тұрғысынан ізденістер болған сияқты. Және осы процесте Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы өте маңызды рөл атқарды деп ойлаймын. Әсіресе 2010 жылдардан кейін жаңадан заңға өзгерістер енгізіліп, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының рөлі институт ретінде институализациясы күшейді деп есептеймін. Өйткені зерттеушілерде де жалпы дін мәселесін, мемлекет пен дін қатынасына қатысты мемлекеттік саясаттағы ізденістерде негізі постсекуляризм ұғымы көбірек қолданысқа ене бастады эксперттердің арасында. Енді постсекуляризм жалпы модерн кезеңдегі негізгі идеялардың бірі, модернизмнің жалпы урбанизация күшейген кезде, индустриализация күшейген кезде діннің қоғамдағы рөлінің әлсіреуін білдірсе секуляризм. Постсекуляризм керісінше діннің ықпалының күшеюін білдіреді. Және соған қатысты көбінесе Хабермасқа көп телінеді. Мемлекет пен діннің қатынасына жаңаша бір ізденістер қажет деген секілді. Және зайырлықтың нақты моделінің жоқтығы да бізде де ізденістерге жол ашты деп ойлаймын. Әсіресе Орта Азиядағы, мысалы Өзбекстанның саясатын қарасақ, біздікінен қатылау көрінеді, бірақ негізінен бағыт айқын. Осы 2000 жылдар мен 2010 жылдарға қарай жалпы дәстүрлі ислам деген ұғым орнығып қалыптасты деп ойлаймын. Ол үлкен кезең болды сол кезде ізденістер бойынша. Ханафиліктің мысалға Орта Азиядағы Матруди дәстүріне қатысты, ханафилікке қатысты Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының да бағыты айқындала бастады сол кезде. Және 2014, 2017, 2020, қазір 2021-2024-ке дейінгі бағдарламаларда негізден осы Қазақстандағы дұрыс исламды насихаттаушы орган ретінде Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының рөлі күшейді. Енді бұрын 90 жылдары 2000 жылдардың ортасына қарай ислам дінін насихаттаушыларда жарнама жетіспейді, қоғамға ықпалы жетіспейді. Мысалға листовка тарататын протестанттық секталар көбірек жарнама жасайды өзінің құрамына, адамдарды көптеп тартады, ал исламдағы мешітке барсаң уағыз айтпайды. Сосын ішіндегі сұраныстарына жауап таппаған екен адамдар әртүрлі радикалды ұйымдарға кіріп кетеді деген нарратив бар еді жалпы түсініктер. Ал қазір мен ақпараттық технологиялардың әлеуметтік желінің дамуымен Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының өте белсенді деп айтқым келеді. Ақпараттық тұрғыдан қазіргі TikTok-тан бастап Instagram, Фейсбукта да, Ютубтағы да подкасттары өте көп. Қазір Михбар KZ деген подкаст бар. Өте қарқынды жұмыс жүргізіп жатыр. Бірақ ол жердегі айтылып жатқан уағыздар немесе қалыптасып жатқан контенттер қаншалықты адам құқықтары тұрғысынан қандай проблемалар бар екен, ол бөлек тақырып. Енді ханафилікті дәстүрлі ислам деген ұғым негізінде Қазақстан мұсылмандарының бір консолидациясы үшін діни саясатта негізгі бағыт ретінде ұстанды. Тіпті біздің 2012 жылы өзгертулер мен толықтырулар енгізілген, қателеспесем түзетіп жіберсеңіз, заңнамамызда преамбуласына ханафилік пен православиялық христиандықтың тарихи рөлін мойындайды деген преамбула енді, нақты пункттермен енбесе де, бірақ бұл біздің Қазақстан мұсылмандар діни басқармасын жаңа әріптесіміз айтып өткендей, дұрыс емес адасқан бағыттарға қарсы жаңағы жұмысына негізгі бағыт болды деп есептеймін. Кейбір тұстарда мемлекеттік органдар осы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасымен бірлесе отырып діни экстремизмнің алдын алу бағытында іс-шаралар, реабилитациялық жұмыстар кезінде тіпті мемлекеттік органдар кімнің тура жолда емес екенін анықтайтын әрекеттер, құқық қорғау органдар, күштік құрылымдар деп жинақтап айтсақ та болады. Сондай бағыттар көрініс тапты. Енді мысалға журналистерде де әсіресе региондардағы, аймақтардағы теріс ағым, адасқан ағым деген сөздер өте көп қолданылады. Адасқан ағым, теріс ағым деген жат ағымдар деген сөздер қолданылады өте. Яғни жат ағым емес болу, ол
Қазақстан мұсылмандар діни басқармасымен бірге жұмыс жасайтын, сол кісілермен көзқарасы сәйкес адамдар жатағым емес, басқалары жатағым деген түсінікті қалыптастырды. Бұл бір шетінен зайырлықтың мемлекет белгілі бір деңгейде белгілі бір діни ағыммен келісімге келе отырып, ортақ әріптестік тұрғысынан діни экстремизм мен терроризмнің діни негізде жасалатын алдын алу бағытындағы әрекеті деп білем. Бағдарлама туралы айттық. Енді жалпы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының институт ретінде немесе сол институтқа қатысы бар діндарлардың, негізгі акторлардың қалыптастырып жатқан контентіне айтатын болсақ, мен енді адам атымен айтайын, Арман Қуанышбаевтың уағызында болса керек, тағы да басқа да жаңағы YouTube-та негізінен белсенді кісілерде әйел құқықтарына қатысты 4 әйел алуды, көп әйел алушылықты шариғат тұрғысынан дұрыс деп қарастыратын және әйелдерді бір өз алдына жеке болмыс емес, тек ер адамның несіне қолдауымен ғана өзі бір жаңағы жеке болмысқа айнала алатындығын көрсететін уағыздар өте көп. Екіншісі, кейбір тұстарда азаматтардың бейбіт шеру жасау құқықтарын демонизациялау өте көп сияқты көрінеді. Және кейде тәлім тренд деген бағдарлама жүргізді. Мұхаммеджан Тазабековтің де кейбір көптеген уағыздарында негізінен қоғамдағы кездесулерінде қалыптастырып жатқан контентінде негізінен жалпы батыс не деп айтсақ болады, жаңағы вестернизация ретінде көрсету, бізге жат нәрсе ретінде көрсету. Екінші, дәстүрлі ислам деген ұғым аясында бұл көптеген кейбір түсініктерді, кейбір патриархалды көзқарастарды немесе билікке қарсы сөз айту құқықтарын адамдардың біздің ата бабамызда мұндай нәрсе болмаған деп көрсету көбірек. Яғни қазақ деген болмысқа жаңаша бір қайта жазу, реврайтинг жүріп жатқан сияқты көрінеді. Яғни қазақтардың болмысында дәстүрлі түсінігімізде ата бабамыз жолында мұндай нәрсе болмаған деп көрсету өте көбірек. Енді контент анализ жасап қарайтын болсақ, мұның барлығы бір шетінен ізденіс, бір шетінен белгілі бір деңгейде Қазақстандағы мемлекеттік жаңа секуритаризация процесінде белгілі бір идеологияға қарсы қою сияқты болып көрінеді. Бірақ біз плюралистік қоғам құрамыз десек, адам құқықтарының универсалдығын мойындайтын құқықтық мемлекет құрамыз десек, әрине бізге жалпылама конфликт іште қалып кетпеу керек деп есептеймін. Конфликт іште қалып кетпеу керек. Мысалға, бұрын енді облыс орталықтарына белгілі бір шенеуніктер, мемлекет басшылары келген кезде көшенің сол кісілер жүріп өтетін жолын ғана әдемі қылып қояды да, былай дворға кірсеңіз бұрынғыдай болып жататын еді ғой. Бізде де діни саясатта да бізде ешқандай конфликт жоқ, барлығы дұрыс, адамдардың барлығы бір ортақ пікірге келіседі деген саясат жүргізілетін сияқты болып көрінеді. Ал іштегі діни ашылықтардың немесе белгілі бір дискуссияның конфликт міндетті түрде жаңағыдай соғыс түрінде емес, былай пікір алмасу жоқ сияқты болып көрінеді. Сол тұрғыдан алғанда біз белгілі бір деңгейде ханафилікті дәстүрлі ислам деп белгілі бір деңгейде көрсеттік, мынандай болу керек деген сияқты. Бірақ қазіргі қоғамның сұраныстарына жауап беретін ізденістерді шектеп тастамаймыз ба деген ойлар келеді. Мысалға, мен бір ой айта кетейін, қосып, қазіргі ислам ақыл ойы деген категория кіретін, қазіргі ислам ойшылдары деген бағыт өте қатты әлемде дамып жатыр. Түркияда да мысалға, сосын Ресей Федерациясында мысалға Дамир Мұхиддинов деген ғалым кісінде айтсақ болады, бұрынғы жадидизм жалғасы ретінде. Мысалы, адам құқықтары, феминизм, қаржылық жүйе, зайырлық пен исламдағы
билік туралы нарративтер үйлесе ме деген ізденістер бар. Мысалға әділдік деген, плюрализм секілді, theology of justice деп Америкада зерттеулер бар. Мысалға, яғни әділдік теологиясын құра аламыз ба деген сияқты. Сол тұрғыдағы ізденістер, контент қазақ тілінде Қазақстанға тіпті келмеді деп айтсам болады. Яғни барлығы ата бабамыз жолы дәстүрлі ислам дегенмен және сол түсініктермен шектеліп қалған сияқты. Осы бағыттағы негізгі акторлардың қалыптасуы бізде қоғамдағы исламизацияның қазіргі сұраныстарына жауап беретін шығар деп ойлаймын. Сол бағыттағы ізденістер келе жатыр. Мысалға, Дамир Мұхитдинов қазіргі ислам ойшылдарының, ислам модернистерінің, неомодернистерінің 10 томдығын аударып жатыр. Мысалы, Ислах ва таждид деген сериямен, Возрождение и обновление деген сериямен. Бұл да мысалға біздің алаш зиялыларының кезінде жадидизмнен сусындағаны туралы зерттеулер көп. Осы бағытты белгілі бір зерттеулер, акторлар, насихаттар болатын болса, біз мүмкін белгілі бір деңгейде, мысалға, ислам феминизм деген ұғымдар бар. Қазіргі қоғамның исламизацияға деген. Ал Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы негізінен біздің дәстүрлі ислам деген ұғым не еді, біздің ата бабамыз жолы не еді деген бағытта көбірек айтатын секілді. Кейбір жерлерде кейбір уағызшылардың деңгейі, түсініктері ол сынға ашық деп айтқым келеді. Тіпті әйелдерде көп тілдеп сөйлейтіндігі байқалады. Сол бағыттағы ғылыми зерттеулер қажет деп есептеймін. Және Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы бір шетінен ғылыми зерттеулерге де көбірек мән бере бастаған секілді соңғы кезде. Сол нәтижелер қосымша ізденістерге алып келеді деп есептеймін. Жалпылама пікірім сол. Рахмет Асылтай. Көп рахмет спикерлерге. Жаңағы діни институттың жағдайына байланысты пікіріңіз өте қызықты. Әсіресе мынау мұсылмандар діни басқармасының күшеюі, бір монополистке айналуы, және де бірақ соған қарамастан бұл ортадағы ашық пікірталастың болмауы, идеялардың алмасуы жүрмей жатқандығы, және де бір тар шеңбердің аясында ғана тақырыптар талқыланып, басқа қоғамда өзекті мәселелер тыс қалып жатқан секілді көрінеді. Енді осы мемлекеттік діни саясатқа қатысты, зайырлыққа қатысты бірнеше пікір айтылды. Жапал мырза дайындалып отырсыз, көріп отырмын. Қандай қосарыңыз бар? Діни саясаттағы өзгерістер қажет деген пікір айтылды. Соған байланысты қандай ойыңыз бар? Үлкен рахмет. Қазір бірқатар маңызды пікірлер айтылды, тұшымды пікірлер. Сол жерде қазір ақпараттық түсіндіру жұмыстарына қатысты, топтарына қатысты айтсам дегенім, қазіргі таңда екі топ бар, өңірлік және республикалық ақпарат түсіндіру топтары. Оның құрамында қазіргі таңда имамдар жоқ. Имамдар қазір жоқ, ақпарат түсіндіру топтарының бәрінде қазір теологтар, дінтанушылар. Қазіргі таңда бізде енді шын айту керек, дін саласы мамандары жылына жалпы 500-ға жуық маман дайындалып шығады. Ол енді бастапқы кезде болуы мүмкін, өйткені қазіргі таңда ондай қажеттілік, қазір мүмкіндіктер, әлеует жеткілікті. Қазіргі таңда осы тек қана белгілі бір дінде емес, қазіргі біздің тағы бір айта кететін маңызды мәселе, халықтың арасында діни сауаттылық емес, дінтанылық сауаттылықты жалпы түсіндіру мәселесі қазір көп басымдық беріледі. Соның бірге жаңағы айтқан діни экстремизмнің алдын алу, жалпы соған қарсы иммунитет қалыптастыру бағытталған. Сондықтан бір қазіргі таңда жалпы ақпарат түсіндіру жұмыстарында белгілі бір дінді насихаттау, болмаса бір белгілі бір дінді жоғарылату деген ондай қағидаттар, ондай ұстанымдар жоқ. Оған толық сеніммен айта аламын. Сосын келесі мәселе бойынша жалпы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына қатысты мемлекет тарапынан ондай қолдаулар жоқ, көзделмеген. Бірақ енді өзіңіз білесіз, қазір өздеріңіз айтқан секілді исламдану үдерісі қазір бұл тек қана әлемде жүріп жатқандықтан, біздің елімізде соның бір өлшегі болғандықтан, бұл жалпы исламды жамағаттардың көбеюін артуынан жалпы біздің Қазақстан діни басқармасында әлеуеті артып жатыр. Оны ешқандай жоққа шығаруға болмайды. Жаңағы Асылтай ағамыз айтқан мәселесі, шынында да ізденіс керек. Бұл сала үлкен ізденістер керек. Қазіргі таңда өзімізде тек қана осы қазақстандық интернет сегмент емес, әлемдік интернет сегмент қарап отырмыз. Көптеген жаңашылдықтар бар. Жалпы осы исламда жаңғырулар бар.
тың көзқарастар бар. Сондықтан біздің де осы біздегі исламдық ортада осы бағытта жүру керек деп біз жалпы ұсынамыз. Сондықтан қазіргі таңда бұл бағытты жаңа айтқан секілді біршама Қазақстан мұсылман діни басқармасы тарапынан зерттеулер жүргізіліп жатыр, басталып жатыр. Сондықтан біз енді алдағы уақытта бұның да нәтижесі болады деп жалпы ойлаймыз. Сонымен бірге енді жаңа айтқан секілді пікір бойынша жалпы біздің уәкілетті органдардан айтарым, жалпы елдегі ол жалпы діни топтардағы азшылық болсын, болмаса көпшілік болсын, олардың бәрімен біздің жалпы дін істер комитеті тарапынан диалогқа дайынбыз. Ондай диалогтар болды. Енді бұл діни бірлестіктер болғаннан кейін арасында неше түрлі мәселелер болады, проблемалар туындайды. Сол кезде кез келген діни бірлестіктен сұрасаңыздар болады. Әрқашан бізге келіп, өздерінің мәселесін көтеріп, ол мәселені заң аясында қарастырып, оның шешімдері табылып жатқан кездер болып жатыр. Сондықтан мен айтарым, біз әрқашан уәкілетті орган ретінде пікірдің сан алуандылығына, түрлі жаңа ұсыныстар мен ұсынымдарды қарастыруға дайынбыз, ашықпыз. Біз ол ешқандай белгілі бір осы дін саласында стандартты қалыптастыруға біз мүдделі емеспіз. Сондықтан ондай мәселелер туындап жатса, біз әрқашан ашықпыз. Сіздің пікіріңізге рахмет, Анасейіт ханым. Почему мы задумали эту дискуссию? В последнее время было несколько таких резонансных событий, после которых мы видели, наблюдали очень бурные дискуссии по поводу того, какое должно быть соотношение, вообще, как государство должно реагировать на запросы стороны верующих, стороны неверующих. И было видно, что идет поляризация очень сильная, потому что очень эмоциональные, очень критические высказывания и очень мало точек соприкосновения между разными лагерями. И один из таких острых вопросов – это вопрос хиджаба. Да, скоро новый учебный год начинается. И я, как наблюдатель, вижу, что это не тот вопрос, который можно решить усилиями одного ведомства, да, либо путем принятия отдельных законодательных актов. Это как раз вопрос именно видения или модели светскости, да, который государство должно для себя определить и который нужно придерживаться. И я вчера был на одном мероприятии, не буду говорить, но, в общем, там был диалог между представителями инициативной группы, потом про это могут рассказать из зала, и представитель госоргана, и там как раз обсуждался вопрос хиджабов, и там было видно, что у сторон нету поля для диалога, потому что госорганы, они не могут посмотреть на ситуацию с другой стороны, то есть они не могут предложить альтернативы для решения этой ситуации. И я бы хотел сейчас обратиться еще раз к нашим экспертам и поразмышлять над тем, чтобы как вообще нужно выстраивать эту модель светскости, да, с учетом того, что мы сказали, с учетом того, что растет запрос на религию. Кстати, Центральная Азия и постсоветские страны – это часть мира, где религиозность растет, хотя в целом по миру религиозность падает. Это очень интересная вещь. И в этой связи нужно ли пересматривать текущую модель светскости, каких направлениях и кто этим должен заниматься, и какова роль госорганов, и представителей интеллектуально-экспертного сообщества? Понимание светскости как вообще какой-то нерелигиозности, нейтральности, но никакой религии мы не относимся, мы вообще нейтральное белое пятно здесь. Это невозможно. В смысле, жизнь все равно, она берет свое, и даже вы вначале сказали, что визуально мы видим у нас мечети вокруг, да, азан слышим, церкви, большинство из них православные, да, мечети у нас тоже определенное это. То есть жизнь, она выливается из каких-то таких понятий, что мы такое нейтральное белое пятно, где все светское, понятие светского как нейтральное. То есть нужно понимать тогда религию как часть культуры, да, и надо как-то признать, что наша страна, она большинство сейчас мусульмане, да, следующая группа православные, следующие, скажем так, конфессии. Мне кажется, нужно это как-то... И государство, оно, в принципе, и делает какие-то тоже шаги, даже
визуальные, да, которые, ну, символически, но они много значат, да, то же самое Умра, да, вот нашего президента, который все видели. Вот эта мечеть, которую сейчас рекламируют по BBC, я слышала, как Architectural Pearl, и которая будет сдана, как я понимаю, к съезду мировых религий. То есть это символически много значит, да, то есть что мы светское государство, но здесь живет народ, который ходит в эту мечеть, который заполняет эту мечеть по пятницам. И надо вот как-то, мне кажется, признать, что, в школу тоже ходят люди, дети тех людей, которые ходят в эту мечеть. И, мне кажется, толерантнее, что ли, относиться к тому, что вот этого не должно быть. Это бесконечное запретительство, оно, конечно, оно потом ведет, собственно, к консервации, да, тоже, потому что вот как бы борьба с драконом, да, вот если у нас есть примеры, допустим, Чечня, да, где боролись с экстремизмом и пришли к тоже такой очень, скажем так, несвободной, да, модели, когда вот признается вот этот суфийский орден, которому принадлежат элита Чечня и так далее, все. Но это люди пришли к очень консервативной модели, да, через борьбу с экстремизмом, с которым они боролись, через борьбу. И да, и вот если посмотреть даже на Узбекистан, я вот тоже читала статьи о том, что вроде бы тоже боролись с экстремизмом, а сейчас люди приезжают и отмечают, что очень как бы ортодоксальное отношение вот на тех же всех этих Нахшбандия, Мазарах и так далее, говорят, то нельзя делать, а это нельзя делать, а наностями. То есть оно, на самом деле, вот эта борьба, она тоже порождает потом вот эту консервацию, которая приведет нас к тому, с чем мы боремся в результате. И вот это вот конструкт традиционного ислама, это который один конструировал, должен быть один и никаких больше других, это тоже возможно. На самом деле я с большим уважением отношусь к ДУМ. Мне кажется, что это не только институция, которая конструируется сверху, она и снизу. Допустим, если сейчас поехать в сельскую местность, там как бы уже два столпа сообщества везде, да, аулда, допустим, акым и имам, да, и вот даже, вот, допустим, в ауле, где я живу, там строится сейчас, требуем от кирпичного завода, чтобы он построил жилье имаму и акиму, потому что у них нет жилья, у акима нет жилья, вот. И, то есть вот это вот, и часто, допустим, ДУМК на местах, он реагирует быстрее, чем государственные органы, потому что их нужно там согласовать, там что-то выбить деньги, все-таки. И получается он какой-то дублирующий орган, да, который, в жизни нашей. Даже вот сейчас люди женятся, они идут сначала нике делают, потом идут, регистрируют. Хотя вот если подумать, во многих странах эти органы, допустим, церковь, да, она потом посылает вот эти регистрацию, посылает в гражданский то есть не надо ходить в два места людям, чтобы зарегистрировать брак или еще что-то. А у нас получается вот такой дублирующий государственный орган, что я не говорю, что это плохо, но мне кажется, мы должны посмотреть примеры, которые происходили вокруг нас, борьбы с экстремизмом, к чему они привели. Мне кажется, мы должны понимать, что вот эта вот секьюритизация ислама, это не обязательно как бы наша даже политика, это же глобальная политика была, да, в конце 90-х, начале 2000-х, после вот как в Америке что случилось, это 11 сентября, да, потом в России были взрывы. То есть это мы заимствовали, не понимая даже наших как бы собственных особенностей, да, и насколько это нам нужно, такая вот секьюритизация. Спасибо большое. Да, то есть действительно традиционное, нетрадиционное это разделение, оно совершенно искусственное, когда выезжаешь и проводишь исследования, разговариваешь с людьми на тему веры. Для людей это такая второстепенная, третьестепенная вещь, да, то есть там то, что мы слышим там, в официальных медиа, и то, что люди говорят, это вот две параллельные реальности. И здесь, конечно же, это вопрос к тому, что насколько вообще нужна вот эта модель, да, которая, то есть, разграничивать и, исходя из этого, вести политику. Асылтай, сіздің қосатыңыз бар ма жалпы зайырлықтың моделін
қайта қарауға байланысты қандай компоненттерден бас тарту керек, не істеу керек деген тұрғыдан? Негізі қоғамдағы дін құбылысына қатысты баға беру және былай болу керек деп айту өте қиын нәрсе. Өйткені дінге қатысты зерттеулер жаңа айттық қой, секуляризм неизбежно деп қарағанмен постсекуляризм қоғам кезеңіне келіп кірдік. Мемлекеттің де саясаты зайырлық моделіне қатысты ізденістер қалыптасқан жағдайға байланысты өзгеріп отырғанын байқап отырмыз. Енді біз жаңа Қазақстанға кірдік деп жатырмыз. Жаңа Қазақстанда пікір алуандығы, толеранттық және ешбір адамның ойын айта алмай қалуы немесе іште белгілі бір наразылығын сақтап қалуы біраз уақытта белгілі бір діни топтардың тіпті радикалдауына немесе консервацияға түсуіне алып келмеу керек деп есептеймін. Және өзара татулық, сыйластық, тіпті кейбір жағдайда конфронтация болып жатса да бір диалог орнату керек шығар деп ойлаймын. Мысалға, ескі Қазақстан деп айтатын болсақ, ескі Қазақстан кезінде жаңағы дәстүрлі исламды орнықтырып, негізгі гранд нарратив жаңағы осы біздің дәстүрлі ислам деген сол жолмен ғана тура жол табасың деген түсінікті мемлекет айтып отқандай түсініктер пайда бола бастады ғой. Соның бір символикалық тұлғасы ретінде Мұхамеджан Тазабеков деген кісіні айтсақ болады. Мысалға, мен адасқан жолдан матрудилікке өттім деп айтты. Өте танымал медиа персона, бірақ оның солай айтуына, яғни бізде тура жолда кімдер екен, тура жолда емес кімдер екендігін көрсететіндігін бір көрсетті да. Мүмкін біз қаңтар оқиғасында да діни экстремизмнің белгілі бір деңгейде рөлі бар ма деген мәселе әлі енді мен нақты бар деп айта алмаймын, өйткені сот жүріп жатыр, әлі нақты неле жоқ. Мүмкін біз кейбір топтардың солай қалай десем екен, жабылуына өзара бір ішіндегі наразылығын немесе өзінің ойын немесе өзінің бар екендігін ашық көрсете алмағандықтан сондай бір болашақта сондай бір рисктерге бармаймыз ба деген ой келеді. Егер біз тек бір ғана көзқарас дұрыс емес деген нәрсені мемлекеттік саясат солай жүргізілетін болса, сондықтан белгілі бір деңгейде діни, ұлттық, этникалық деп айтсақ, этникалық ашылықтардың қоғамға интеграциялануына және әрбір қоғамдағы діни топтардың да кез келген әлеуметтік топтардың бір-бірімен диалогқа келуіне, қарым-қатынас жасауына және кез келгеннің өзінің келіспейтін ойларын ашық айтуына мүмкіндік берсек, мүмкін қоғамда толеранттылық дамитын шығар, зайырлықтың бір өзара түсінісуге алып келетін бір моделін табатын шығармыз деп ойлаймын. Яғни хиджаб мәселесінде де осындай компромисс іздеу керек деп ойлайсыз ғой сонда? Хиджаб мәселесіне де қатысты да жалпылау өте көп қой бізде. Мысалға, бір оқиғаны көрсек, жалпылап генерализация жасай береміз да, осындай проблема болады, үйдет деген сияқты. Менше салық төлеуші азаматтар білім алуға мемлекеттің функциясына кіреді, мысалға жалпы орта білім беру. Бірақ діни көзқарасына байланысты жалпы білімді алмауы ол проблема мысалға. Сондықтан ол кісілер жаңағы шет қақпай көрмеу керек деп есептеймін. Дәл осы сөзде Асхат Аймағамбетов министрде жалпы инклюзивті қоғам болуымыз керек деген сөзді қолданды. Ол кілт сөз болды деп ойлаймын, бірақ қоғам хиджабқа рұқсат береді, бермейді деген бетін ғана қарастырды. Инклюзив қоғам құрамыз десек, ол азаматтардың білім алуы да негізгі болу керек қой деген сияқты. Сосын екінші айта кеткім келген нәрсе, белгілі бір діни көзқарасты дұрыс емес деп белгілі бір кезеңге алып қарасақ, мына көзқарастағылар дұрыс үстінде, мына көзқарастар дұрыс үстінде емес деген көзқарас
мәңгілік құндылықтарды қалыптастырмайды. Мысалы ханафилікке қатысты консолидация үшін өте керек болды деп ойлаймын. Белгілі бір деңгейде мысалы Брюс Привратский local contextualization of Islam деп қазақтардың мұсылмандық дәстүрінің бір локальды бір белгілері болғандығын айтады. Кейін ол дәстүрлі ислам деген ұғым орнықты мемлекеттік саясатта, сосын ханафилік деп ары қарап тереңдеді. Енді мысалға Ауғанстан іргемізде мысалға ханафи бағытындағы топ, мысалы қазір Диабандия бағыты бойынша осы Үндістаннан, Пәкістаннан неден келіп жатқан қатысты ханафилік тіпті мемлекетті басып алған ұйымдар бойынша енді зерттеулер артып жатыр да. Сондықтан ұзақ мерзімге негізделмеген кейбір қысқаша саясат жүрмеу керек деп ойлаймын. Ол белгілі бір деңгейде бөлінуге, уақытша құндылықтарға негізделген бір саясат болып қалады деп ойлаймын. Дінге қатысты бізде кішкене кеңшілдік керек. Сосын біздің адамдарда бір қорқыныш бар. Еркіндік берсе, әркім өзін айтса, міндетті түрде экстремизмге барамыз деген секілді. Бұл бір мемлекеттік саясатта да кезілген ашық ой айтатын топтардан қауіп көреді мысалға. Және дінге қатысты саясатта да сондай. Мысалға мен көп естідім, салафизм ішіндегі матхалиттер туралы көбірек айтылады. Енді дінтанушы болған екен айтып өтейін. Матхалиттердің теологиялық көзқарасында билікке қарсы шығуға болмайды дейді. Тіпті мысалға бір күн митинг жасау, бүлік жасау, фитна деп айтылады. 60 жыл диктатор, тиран басшының қол астында өмір сүргеннен де жаман деген мысалға бір ахлу суннаның бір көзқарасы ретінде айтылады. Бірақ матхалит көп жерде айтылады, матхалиттерге еркіндік берсең уақытша олар билікке қарсы шықпайды, мүмкіндік берсең олар төңкеріп тастайды деп айтылады да. Бірақ матхалиттердің төңкергені туралы мен әлі естіген жоқпын мысалға. Алдын ала күдіктену көбірек сияқты, оларды тыңдау азырақ сияқты. Сосын бір жақсы үрдіс жойылып кетті. Салафизм өкілі дейік, немесе діни ашылық өкілі болсын, сонымен муфтияттың өкілі арасында дебат жоқ. Бұрын бір рет болып еді. Бәріміз сол қайта-қайта тыңдағымыз келіп тұратын. Ерсін Әміренің Оқтам деген кісімен ғой деймін. Несі, дебат. Сондай нәрселер де жоқ мысалға. Өйткені барлығы әдемі деген саясат жүріп жатыр да, барлығы дұрыс. Барлығы дәстүрлі исламда деген. Бізде ешқандай проблема жоқ, барлығы бір тәртіпке келген. Сол жаңағы аналогия ғой. Мемлекет басшысы келген кезде региондарда негізі көшені әдемі қояды деген секілді. Бір басшы, бір партия, бірдің басқармасы. Анастасия, ваши рекомендации в плане госполитики, что нужно делать, чтобы мы все-таки адаптировали нашу религиозную политику к текущим обстоятельствам? Честно говоря, вот эти процессы, которые идут, в частности, такой большой интерес людей к мультфильму, вот эти петиции и так далее, мне кажется, это показатель больше запроса на участие, запроса на представленность, запроса на справедливость. Это запрос на то, чтобы быть заметными, что есть люди с таким мнением, у которых нет представленности в госорганах, у которых нет представленности в парламенте и так далее, от имени которых никто не говорит, и поэтому приходится за них говорить актеру, который не всегда даже может донести, возможно, их мысли, донося свои какие-то идеи. И, в принципе, мне тоже кажется, что инклюзивность, она бы очень сильно помогла, поскольку действительно сейчас разнонаправленные процессы происходят. И наряду с сознаниями религии детям, если мы говорим о школе, если мы говорим, что внедряется, допустим, дантану, то мне очень, например, нравился предмет, который назывался «Самопознание». Внутри него было очень много. Там было о своем теле, там было немножко о религии, там было немножко об обществе, об очень многих вещах, которые критично знает человеку, когда он из школы выходит. Это такие знания о мире ключевые, которые помогут ему завтра в его дальнейшей жизни.
И действительно, если бы мы больше знали друг о друге, если бы мы не находились вот в этих замкнутых сообществах, если бы у нас была представленность и доступ к социальным лифтам, и вера в справедливость, то, что государство может быть справедливо, общество может быть справедливо, что мы не враги друг другу, то такого накала страстей бы не было. Было бы все более мирно, и вот эти группы, которые иногда имеют полностью противоположные взгляды, они были бы, правда, добрее и толерантнее друг к другу. Что касается того, как должна меняться религиозная политика, на мой взгляд, мы, правда, за эти годы в секьюритизацию немножко заигрались в том плане, что если смотреть по объективным вещам, например, есть такой показатель, как индекс терроризма. В мире и в Казахстане он 0,000, то есть практически никакой угрозы, помимо последнего года, но опять же очень большой вопрос. Вопрос о 20 тысячах террористов у нас уже со всех уровней снят. Кто будет осужден и по каким статьям, мы посмотрим. Но смысл в том, что угроза объективно снижается, в том числе благодаря политике проводимой. И, может быть, многие вещи, они должны быть отданы, то есть они должны управляться не сверху, а снизу. То есть должна быть высокая роль этих самых сообществ, которые являются объектами политики. Должна быть роль лидеров, которые вот в этих процессах участвуют, общественных лидеров, скажем так, гораздо выше. Они должны участвовать в этом диалоге и предлагать какие-то вещи, на мой взгляд, потому что сейчас это такой немножко в одну сторону направленный процесс, и не всегда нужды учтены, не всегда учтены какие-то моменты практические. Я знаю, что, например, управление по делам религии, к ним прилетают очень странные иногда вопросы там, окажите помощь материальную, помогите устроить в садик и так далее. То есть это обращается община, которая, допустим, общается с одним теологом, поскольку они там каких-то нетрадиционных взглядов, у них устанавливается какой-то уровень доверия, и они к нему обращаются по всем на свете вопросам. Что это значит? Это значит, что недоверие к государственным институтам, и эти самые государственные институты не очень работают. Получается такая ситуация, что нам не только религиозную политику надо чинить, но и очень задуматься о том, как работают наши институты, отвечают ли они нуждам граждан, и какие эти нужды нам очень сильно надо изучать. Спасибо большое. Давайте поблагодарим наших спикеров. Спасибо. Следующее слово я бы хотел предоставить Замиру Тулешеву. Замир специально приехал из Алматы. Он заместитель директора общественного фонда «Ахмет». Это крупнейший фонд, который занимается вопросами реабилитации, дерадикализации. У Замира большой опыт в этой сфере. Замир, пожалуйста, вам слово. Спасибо большое за приглашение. Я бы хотел в качестве арабиста сказать, что я немножко удивлен тому, что говорится, что от мадхалитов никакой опасности нет. То есть мы все знаем про Ливию. В Ливии 6 миллионов человек вообще проживает. Из них 1 миллион мадхалитов. Сам Каддафи разрешил им полностью заниматься пропагандой и спонсировал их медресе, и они же его в конце концов и убили. Поэтому нужно понимать, что угроза все-таки есть, и то, что мы говорим о секьюритизации, об ограничительных перекосах, да, но нужно понимать, что не всегда есть за тем, что кажется просто плюралистическим отдельным другим мнением, стоит вполне мирный человек. То есть он может из-за того, что он уже, вот у нас есть в Конституции статья 20, там говорится вначале про цензуру, и второй подпункт, там говорится, что никто не имеет права
по принципу отношения человека к религии его дискриминировать. То есть отношение либо не отношение к религии. У нас светское общество, вот я читал вашу концепцию, вы обращаетесь к Pew Research. И там говорится про то, что у нас есть проблемы про перекосы и так далее говорится, но при этом там же в том же докладе Pew Research я читал, что у них не приводится конкретных кейсов. Именно перекосы, может быть, у нас государство полностью политика пошла исламизация, и у нас более 2700 мечетей и более 1000 молитвенных комнат намазхана. И в этом плане перекос, я когда разговаривал с обществами, общественными объединениями, религиозными объединениями христианского толка, они говорили, что вот перекосы именно здесь, что нам ничего не разрешают, а у вас все условия. То есть здесь тоже нужно понимать, что именно какие перекосы, какие кейсы имеет в виду Pew Research. Потому что по тем же исследованиям Pew Research у них приводится, что в Казахстане, это вот за прошлый год, 270 тысяч пятикратных намазханов, молящихся. 270 тысяч человек. 2700 мечетей, 270 тысяч молящихся, то есть на каждые 100 молящихся по одной мечети приходится. Поэтому в плане того, что секьюритизация идет, надо понимать, что в каких-то аспектах она где-то оправдана, и где-то нужно пересмотреть, и что у нас происходит. Если... Самая большая проблема исламских проповедников – это когда человек занимается проповедничеством, он хочет прям захватить, такой религиозным лидером стать, духовную власть над людьми захватить. Как только у него начинает получаться это, его потом не остановить. То есть у него сильная такая идет, эго вырастает, и он уже, получается, пропагандирует то, чтобы джамаат ему поклонялся и его возвеличивал. А он, получается, становится рабом самого джамаата, потому что если он будет что-то пропагандировать, то, что противоречит тому, что любит джамаат, опять же он потеряет свою аудиторию. И в этом плане я хотел бы сказать, что почему сейчас у блогеров получается вот классно, прям 250 тысяч просмотров у них за пару дней, да? И некоторые там инфлюенсеры, там актеры, про которых вы говорили. Почему получается? Потому что они social media marketing, они изучали запросы народа, они знают, как быстро выявить не то что потребности целевой аудитории, нет, они потребности не выявляют, они выявляют то, что их зацепит, то, что им будет нравиться. И если дать, то есть дать людям такое, что проповедовать может любой непрофессионал, который не обладает никакой квалификацией. Он становится проповедником, который просто взращивает свое эго и может натворить столько делов. То есть, поэтому здесь есть опыт Франции, когда в 2018 году они привели такой закон в действие привели, что нужно, любой может проповедовать, то есть секьюритизации в такой проблем нет, но нужно предоставить свою программу, что ты собираешься проповедовать. То есть, исходя из этого, и этой программы держаться. А здесь у нас получается то, что вы говорили, Асылтай, про то, что мы хотим, то есть, получается, я вот такой вывод сделал из общей дискуссии, что давайте всем различным течениям ислама или других там вероучений, если дадим им возможность проповедовать все, что они хотят, при том, что среди них есть непрофессиональные люди, которые не обладают теологическим образованием, то есть все они будут проповедовать, и
тем самым, возможно, они научатся толерантности. То есть, это очень такой спорный момент, что дать непрофессионалам заниматься проповеднической деятельностью, дать им взращивать свое эго, и вдруг они научатся толерантности. Вот здесь я хотел бы вернуться к этому вопросу, чтобы еще раз, как эта модель работает. То есть если мы дадим человеку, который не обладает религиозными знаниями, или даже религиоведческими знаниями, он не обладает востоковедческими, он не знает про исламскую культуру, либо культуру других религий, и дать ему возможность проповедовать, и вдруг он научится толерантности, к которой мы все стремимся. Мы хотим, чтобы у нас было толерантное общество. Благодаря этой толерантности мы вообще можем пользоваться благами цивилизации, быть частью мирового сообщества. А если дать сейчас просто возможность проповедовать, и куда пойдет курс государства, здесь хотелось бы эту модель чуть-чуть расширить. Чтобы, как вы это представляете? Да, очень интересная дискуссионная мысль, Алима. Хороший вопрос, но есть такое понятие, как бы marketplace of ideas, да? То, что это рынок, то есть свобода вероисповедания – это рынок, и как бы все люди не будут как бы действовать так, как мы хотим, чтобы они действовали, да, услышав какую-то проповедь. Но я думаю, что все-таки идет процесс у нас, как я наблюдаю, какой-то самоселекции, да, и конкуренции, даже среди, допустим, Думк, да, Джума Уагаза, да, перед Джума Уагаз, да, перед Джума намазом. И есть как бы проповедники, которые вдохновляют, да, а есть проповедники, которые, там люди сидят, слушают, там ждут как бы побыстрее это. И среди них как бы идет конкуренция. То есть кто вдохновляет, и там видно, что у них должны быть компетенции. То есть они должны быть правильное произношение, они должны хорошо говорить по-арабски, они должны хорошо говорить по-казахски, приводить примеры какие-то это. Они, в принципе, я когда их слушала, они, в принципе, в некотором роде мои коллеги. Да? То есть я читаю лекцию, они читают лекцию, допустим, в Хазрет-Султане на 7000-ную аудиторию, да, то есть это непросто, то есть там среди этих 7000, я уверена, что есть какие-то ценители, тем более этих людей там, они не взяли обязательный курс, да, они могут встать, уйти, они могут, то есть, мне кажется, не надо недооценивать наших людей, которые как будто бы не могут оценить, то есть знающего человека от незнающего человека, блемабар, блемежок адамнан. Поэтому я бы за это дело не беспокоилась. Конечно, мне кажется, есть как бы у нас уголовный кодекс республики, если там действительно призывы к насилию, там, к свержению государственного строя, или там, естественно, мне кажется, это закроют, да, такого проповедника. Я думаю, проповедники об этом, не только проповедника, любого блогера, или даже комментатора. У нас есть такие случаи в нашей практике, не самые лучшие, потому что, в принципе, потом очень сложно проводить экспертизу в этих вопросах, да, к чему призвал человек, когда сказал то-то, было ли это призывом, был ли он это самое. Поэтому, я думаю, не надо ужесточать ничего, кроме того, что у нас уже есть. Мое такое мнение. Потому Спасибо. что... Да, я тоже добавлю насчет того, что проповедью должны заниматься профессионалы. На самом деле, кто должен определять критерии профессионализма, когда речь идет про религиозную проповедь? Да, учитывая многообразие верования, многообразие мира ислама. Да? И как только мы говорим про уровень профессионализма, сразу уже возвращаемся к идее сертификации, регулирования, выдачи разрешений, что опять же создает эту бюрократический, да, эту инфраструктуру, которую нужно кормить. И это все теряет смысл, потому что, как только чиновнику даешь возможность контролировать, он, конечно же, все испортит. А я согласен с Алимой, что, да, то есть это
когда открытая конкуренция, это всегда лучше, чем несколько проповедников, которым разрешили что-то говорить. То есть, ну, рядом пример Кыргызстана, где эта конкуренция существует, и мы не видим, что там происходит теракты, да, там религиозная вражда растет. То есть, мне кажется, вот, ну, одно из таких вот искажений, которые присутствуют на уровне госуправления, что ну вот ни в коем случае нельзя давать вот на откуп вот эту сферу проповедникам, что нужно всегда контролировать, следить за каждым. Но сейчас уже, ну вот я примерно насчитал 20-25 очень популярных религиозных проповедников, которые аффилированы с Дум, которые не аффилированы с Дум. В среднем у них аудитория по 200-300 тысяч человек. Ну кто их сможет в состоянии проконтролировать, что они говорят? Ну это абсолютно нереализуемая вещь. Да, и в принципе по ходу развития, мне кажется, Думк захватывал проповедников, которые были такими вдохновляющими, типа Османова, да, Абдулгапар. Он сначала был вне Думка, но поскольку он действительно был, за ним шли люди, за ним это, Думк решил, что лучше как бы его к нам присоединить и сделать его мечеть как бы от Думка. И потому что, в принципе, он говорил, ну, правильные вещи, просто, может, он чуть по-другому, не так, как более... Мне кажется, в ситуации, когда как бы, ну, не сказать, что это как естественный процесс, да, но в ситуации, когда слово – это процесс как бы глобальный, и на нашей территории, и на территории Евразии, и это, мне кажется, вот это вот… Да, должна быть какая-то регулировка, нельзя, чтобы там все делали, наверное, абсолютная была свобода. Абсолютной свободы и не бывает, естественно, но остановить это невозможно. Вот то, что происходит сейчас, то, что люди в какой-то момент они как-то больше узнают, и это придет к какому-то балансу. И люди уже как бы получают знания о том, там, что... И было бы лучше, наоборот, если бы у них было больше мест для образования в религиозной сфере, в том числе и в государственной школе. Тогда как бы вот не было бы, как вы говорите, людей, которые ничего не знают, которые ничего не слышали, не могут отличить там правду, ну, какую-то известные факты от вымысла и так далее. Мен осы жерде пікір қоса кетсем, әрине қазір өте маңызды мәселе көтеріліп отыр, өйткені қазіргі таңда интернет кеңістікте діни құзыреттілігі, діни білімі жоқ адамдар да кейбір кезде өздерінің енді өнер жұлдыздары болсын, басқа да өздерінің жалпы танымалдығын қолдана отырып аудиторияға жалпы кейбір кезде діни сипаттағы әңгімелер айтатын кездесіп жүр қазір үрдістер. Оны жоққа шығара алмаймыз. Әрине бұл ретте жаңағы осы жерде 2 рет айтылды, жалпы мектеп қабырғасындағы жалпы дінтанулық білім беру мәселесі жалпы беріледі мектепте. Ол қазіргі факультативті негізде оқытылады. Жалпы бұл бойынша бастапқы енді діни сауаттылық, дінтанулық сауаттылық бойынша жалпы беріледі мектеп қабырғасында. Бастапқы жалпы негізгі діндер туралы ақпараттандырылады. Және сонымен тағы бір мәселе, қазіргі таңда айтамыз ғой, қазір жас буынның бойында түрлі скиллздар болу керек деп. Соның бірі жалпы жаңағы сіздер айтқан бәсекелес орта болу керек, бәсекелестіктен шынайы жаңағы ілімді білімді шығу керек деген тұрғыдан қарастырса, қазіргі таңда біздің жас буынға біз қазір осы мәселені де көтеріп отырмыз. Яғни сын тұрғысынан ойлау скиллз қабілетін біздің жас буынның арттыру. Яғни сын тұрғысынан ойлайтын азамат, оның ішінде дінтанулық сауаттылық бар, медиа сауаттылық бар, ақпаратты сауаттылық арқылы тиісті деңгейде ақты қарын ажырата алатындай деңгейде болу керек деп санаймын. Сондықтан бұл кезекте әрине шектеу емес, мүмкіндігінше алдын алу шараларын қалыптастыру, оның ішінде бірінші кезекте ағарту шараларын күшейту керек деп біз ойлаймыз. Жақсы, рахмет. Енді залға мүмкіндік берейік сұрақ қоюға, пікір айтуға. Здравствуйте. Ужас Белялов, член инициативной группы по вопросам хиджаба и намаза в школах РК. Работаем очень активно с сентября. До этого работали, не так активно. Вопрос здесь, я как раз таки не с такого традиционного, прямо будем говорить, направления, то есть представитель по внешним видам и так далее, но я хотел бы сказать, что здесь сейчас как раз в Казахстане
такой момент, когда надо убирать наши барьеры с государством, наши барьеры с Думком, которые мы пытаемся всячески делать. Вчера у нас была встреча с первым вице-министром образования, просвещения, она исполняет обязанности министра образования, просвещения. У нас были вопросы очень простые, которые, вот, кстати, к ваше ведомство они перенаправляют. Вопрос такой. Мы говорим, хорошо, мы не люди, которые требуют митинги и так далее. Мы говорим, наши девочки есть, они никуда не денутся. Нам министерство представило статистику, что таких девочек останется только 174, на 80 родители наложили штрафы, мы хорошо работаем. Вот письмо у меня есть, в принципе. Теперь мы говорим, и тем более еще там раньше было 1000, сейчас 174, какие мы красавчики. Никуда это мы говорим, мы ставим под вопрос эту цифру и говорим, давайте мы сделаем свою работу совместно с вами. Вопрос такой, мы говорим, давайте сделаем просто альтернативу в этом году. Потому что девочки уезжают, кто может с деньгами уезжает в Турцию, не секрет, кто в Дубаях, кто в российские школы. У меня вот так друзей в российских школах учатся, я сам отец 4 детей. Ну что делать? У нас альтернативы-то нет. Получается, мы говорим, давайте сделаем так, девочкам дозвольте, там прописано, что религиозная атрибутика запрещена и так далее. Просто капюшоны пускай пришивают, и к блузке с капюшоне никакой человек в стране, там, от сапожника до президента не скажет, что это религиозная атрибутика. Первый, мы говорим, это компромисс, давайте не будем. Это наш компромисс, вы просто скажите до директоров школ, доведите, что это нормально, проблема в директора школ. Вице-министр образования говорит, следующий вопрос, то есть она не отвечает на вопрос. Говорит, есть требования школьной формы, которые все прочитали, мы говорим, есть там, вы просто скажите да, нет и доведем. Все, государство не идет на диалог. С сентября мы к министру пытались записаться, 1640 подписей я собрал, только вот мы сейчас через прием граждан. Запись есть в YouTube, можете посмотреть, это, конечно, фиаско, конечно, министерство. Вот такой мы к министерству идем просвещением. Я тоже госслужащий со стажем, я там в 3 странах учился, работал. В Акимате Лондона, когда работал, в Акимате Лондона у меня был намазхана без проблем. Сюда приехал, в Акимат намазханы нет. И что там приходится искать это? И у нас у всех такая ситуация. А мы здесь большинство мусульмане. Это первый вопрос. Мы пытаемся с государством, они говорят, это пускай Министерство религии определит, это комитет по делам религии определит. Мы туда напишем письмо, нам придет, ему уже писали письмо, это вопрос МОНа. И мы остаемся между 2 проблемами и директорами школ. Теперь вот, то есть мы хотим работать с государством. Сейчас мы хотим работать с вами, давайте посидим, найдем альтернативы. Пусть это будет не никабы, ничего, но это будет аккуратно и красиво. И там мы с муфтиятом пытаемся работать. Но сегодня муфтият здесь присутствует, нет? Был приглашен, да? Приглашали, но они... Вот, да, мы тоже приглашали их на встречу первым вице-министром образования. За муфтию заходили, потому что муфти на больничном. Не пришли они. Нам с муфтиятом тоже нужно работать. И раньше я скажу, как это идет, и чтобы понимали просто историю. Я же живу в этой религии уже с 2006 года, там опять за границей начал намаз совершать. Раньше было качество очень низкое, имамов. Так оно в стране сложилось, это ничего страшного нет. И мы намаз читали, слушали, там такие ошибки были, от которых сейчас там... Но время меняется, теперь имамы лучше. И то, что конкуренция пошла, люди начали представлять аяты, хадисы, имамы тоже начали обращаться в аяты, хадисы, тоже начали самопросвещаться. И это хороший, я поэтому говорю, контроль здесь не нужен, и не нужно говорить, что там певец или актер станет имамом, он не станет. Люди обратятся к таким, как мы, скажем, у него нет религиозных знаний, берите у тех, у которых религиозные знания есть. И сами люди увидят. Сейчас интернет весь открыт. И почему немножко я вижу в обществе, да, у муфтията рейтинг небольшой. По 2 причинам. Первая причина, уже интернет открыт. Ты можешь посмотреть и увидеть, и потом посмотреть, оказывается, не совсем так. А вторая причина, вот ко мне много обращаются, допустим, к нам люди, они говорят, слушай, как он же там, я пошел, попросил его, там, у меня отец умер, давай Куран приди прочитай. Он сказал, там, 20 000. К другому подошел 25 000. Ты можешь, и я ему говорю, ты можешь прочитать там за 10 000? Я говорю, это в исламе нет этого, я не знаю, я не могу. Он видит, что я даже за 10 000, за 15 000 не подписываюсь на это, а там люди требуют денег. И люди видят это, что, и как бы любой человек это видит. Поэтому я думаю, что мы то общество, которое... Я захожу всегда к имамам, в Нур-Астане, новый имам, захожу. Каждый молодой имам говорит, «Нау адаскан топтар».
на молодых. Ну, не указывают, но говорит какие-то признаки. Старики это воспринимают всерьез, начинают это. Я захожу, говорю, слушай, ты молодой имам, здесь такого не надо. Ну, и вот это идет диалог нормально. Там после этого... И мы идем, поправляем где-то, говорим. Хотим также выстроить диалог с властью. И это нужно делать. Но пока Министерство просвещения абсолютно, вы можете посмотреть ссылку, это называется выступление, это встреча с министром, с вице-министром по хиджабам и намазам, выйдет там вчерашняя ссылка. Второе, с Министерством по делам религии мы тоже только слышим, мы светское государство, не будем спорить по светскости, мы ее видим по-своему, вы видите, и не вы, государство видит по-своему и везде трактует. Поэтому здесь надо уже элиминировать все вопросы и искать компромиссы, и мы к этому готовы. Мы посмотрим со стороны точки зрения религии, как это нам, родителям, приемлемо для наших детей, а государство посмотрит, как это, чтобы для общества было. Я вот сейчас скоро письмо, кстати, в МИОР напишем по вот этим капюшонам. Не знаем, какой ответ будет, но чтобы довести до людей. Спасибо большое. Баягы жартас, сол жартас, хотя, казалось бы, уже Джана Казахстан, и это самое в конце... Ну, это, естественно, мне кажется, это ненормальная ситуация, да, когда это люди, они наши граждане, они также платят налоги, они как бы... И надо создавать условия. Я, конечно... Интересно, что вице-министр образования обращается к другим родителям, которые якобы у них тоже есть свои права, да, и это очень странно. То есть вот и то, что я говорил, такая тупиковая ситуация, когда они не знают, что делать, ссылаются на приказ, да, который, юридический статус которого не ясен. И здесь, очевидно, обратно возвращаясь, да, к модели, к концепции светскости, здесь нужно именно смотреть заново на то, какие у нас вот эти основы сложились и что нужно делать, чтобы все-таки сделать нашу светскость более инклюзивной. Пожалуйста. Анар Бекбасова, я журналист. У меня вопрос к Анастасии Решетняк. Можно ли считать, что рост протестности и невозможность выразить свое мнение и как-то влиять на политические процессы приводит к тому, что казахстанцы все больше обращаются к религии и становятся более религиозными? И второй вопрос, может быть, ко всем спикерам. Что вы думаете о росте политизации ислама? То есть мы наблюдаем, что очень часто высокопоставленные лица, они пиарят себя и демонстрируют то, как они совершают религиозные какие-то обряды и так далее. Мы видим увеличение... Роста строительства мечетей, причем самые лучшие земли всегда отдаются мечетям, в то время, когда, как в Казахстане, не хватает школ и строят их очень медленно в последние годы. И кроме того, еще и в мечетях самих часто проводится политическая пропаганда. Это все очень сильно раздражает часть общества, которая не религиозна. Как вы считаете, вот эта политизация, это какой-то, можно ли это считать таким вот способом заигрывания нашей власти с потенциально протестным электоратом, вот так вот сначала как бы вот в угоду тем, кто поддерживает ислам, и тем, для кого, может быть, не самое важное школы, а может быть, самое важное, там, чтобы мечетей было больше, да. Ну, это, конечно, стереотипы, но вот как бы вот люди, которые противники вот этой ситуации и кого не устраивает социально-экономическая ситуация в стране, они воспринимают это именно так, и воспринимают религиозных людей как неких маргиналов. И поэтому мы видим, что вот, как сейчас Улжас тоже говорил, что мы очень часто нарушаются религиозные права. Вот это заигрывание, вот это рост политизации, может быть, его как-то, как вы считаете, может быть, его нужно прекратить или как-то уменьшить, или, не знаю, где вообще грань, когда можно считать, что Казахстан вот переступил грань и уже перестал быть светским государством, или вообще нужно нам это или нет? Анар, отвечая на вопрос, является ли то, что люди не могут добиться своих прав и не доверяют государству, причиной того, почему люди приходят в религию, мне кажется, это корреляция не прямая, но в любом случае это поиск идентичности, это, к сожалению, когда люди сталкиваются с государственными институтами, не получают поддержки, не получают каких-то ответов на свои вопросы, у человека всегда в голове есть вот эта вот поляризация «мы» и «они».
И вот кто такие мы и кто такие они, от кого я получу поддержку точно, от кого я не получу поддержку, как мне строить свои отношения с разными группами. Конечно, если в каком-то плане происходит вот эта вот отстройка от государства в негативном плане, то может ответ найтись в религии, может еще в чем-то найтись, может, не знаю, это возникнуть какая-то вовлеченность в какие-то неформальные группы, вообще не связанные никак с религиями, но там, где человек найдет справедливость, где человек найдет плечо, поддержку. Все. Ну, я бы вот единственное предложила, что нам нужно отойти от такого представления, что религиозные люди – это маргиналы, необразованные. Ну вот, допустим, молодой человек, он явно не маргинал, который обращается с письмом в министерство. До этого мы здесь тоже наблюдали явно людей не маргинальных. Те же мечети, кто строит, это строят бывшие акимы или люди, которые с деньгами. То есть это богатые люди, которые, не знаю, фиксируют свой капитал или отмаливают свой капитал, или легализуют себя, свой авторитет перед обществом и так далее. То есть вот это вот то, что религия – это только удел бедных, там, как из цитаты по Марксу, дух бездуховного, spirit of the spiritless life, это там для пролетариат, поэтому, мне кажется, это вот чуть надо отходить от таких вот однозначных этих, потому что в религиозных вопросах, просто духовности, это не все так однозначно. И но вот ваш вопрос о том, что в обществе есть конфронтация, это да. И вот как снять накал этой конфронтации, когда министерство апеллирует, говорит, а вот у нас есть другие родители, которые не хотят видеть, да, девочек в хиджабе. Вот вы бы вот как решили этот вопрос, чтобы права всех... Но другие люди могут сказать, что наоборот, власть идет на поводу у людей, которые не хотят видеть девочек в хиджабе, и запрещая хиджаб. Есть, например, такое, что люди не хотят видеть в своих классах детей с инвалидностью. То есть любых, всех, кто отличается. То есть это такое иррациональное, это опять же вопрос образования. Это вопрос просвещения какого-то. Сұрақ маған ауысып кетті. Жалпы енді бұл жерде сұрағыңыз өте қызықты. Енді менің негізгі айтар мешіттердің құрылысына қатысты, енді бұл Қазақстан мұсылман діни басқармасының өзінің жеке құзыретіне жатады. Бірақ қазіргі таңда менің білуімше олар басқа да әлеуметтік нысандарды салуға, егер де сондай мешітке ниет білдірген азаматтар болатын болса, оларды көпір, болмаса мен білемін, қазір Маңғыстау облысында спорт залын салып берді осы мешіт жамағатына. Сондықтан болашақта бұл жаңағы сіз айтқан секілді мектеп мәселесін көтеріп жатса мүмкін, соған да келуі мүмкін. Өйткені қазіргі таңда белгілі деңгейде осындай ұсыныстар айтылып жүр. Бірақ тағы да қайталап айтамын, бұл енді Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының өзінің шешетін, өзінің құзыретінде мәселесі, біз оның ішкі ісіне араласа-алмаймыз. Сосын жаңағы екінші мәселе, мемлекеттік қызметшілер айтып тұрсыз, өздерінің діни сенімін көрсетіп жатыр халыққа деген. Бұл жерде жалпы өзіңіз білесіз, мемлекеттік қызметкердің әдеп кодексі бар. Соған сәйкес жалпы мемлекеттік қызметші өзінің діни сенімін көпшілікке көрсетпеу керек. Яғни сонымен қатар өзінің қарамағындағы азаматтарға сол өзінің діни сенімін таратуға, болмаса мәжбүрлеуге оның құқығы жоқ. Егер де сондай жағдайлар орын алса, тиісті деңгейде заң аясында тиісті шаралар қабылданады. Сондықтан бұл мәселені аса күрделі деп айта алмаймын. Сонымен бірге тағы бір мәселе, жалпы енді бұл жерде тағы да осы айтып отырсыз, жалпы теңгерім болу, баланс болу деп қашан жалпы осы халық діндарлық мәселесінде бұны реттейтін жаңағы тағы да бір құрал, бұл біздің жалпы зайырлы қағидаттардың сақталуы. Ешқандай біз қазіргі таңда айтқан секілді, біз осы жалпы қоғамдағы қазіргі жалпы әлеуметтік процестерді қарап отырып, соған сәйкес тиісті деңгейде жалпы мемлекеттің дін саласындағы саясаты ол пысықталады. Ол бір мемлекеттің дін саласында саясат, ол қатып қалған бір жүйе емес. Ол тиісті деңгейде сол біз енді уәкілетті орган ретінде зерделеу жұмыстарының қорытындысына сәйкес мемлекеттік дін саласы саясаттың басымдықтары өзгеруі мүмкін мерзіміне қарай. Сондықтан әрине ол бізге енді сіз секілді
қоғамда мысалы қоғамда діндарлар бар, дін ұстанушылар бар, дін ұстанбаушылар да бар. Олардың бәр тарапынан түрлі ұсыныстар түседі. Мысалы бір ұсыныс мешіт салу керек деген түседі. Бір адам салма, сондықтан соның бәрін зерттеп саралап отырып, бізде жалпы бір бұл кезде жалпы нақты әр тараптардың пікірлерін ескеріп отырып, бір нақты бір негізді шешім қабылдану керек. Өте орынды сұрақ, өте өзекті сұрақ. Рахмет сұрағыңызға. Мүмкін мен кішкене провокационный сұрақ қояйын сізге. Онда, мәселен, сіз айттыңыз жаңағы сізге, енді сізден басқа мемлекеттік қызметкер жоқ осында. Сізге бүкіл сұрақ. Жаңа не дедіңіз, діни сенімді көрсетуге болмайды, иә? Жаңағы мемлекеттік қызметкерлерге қалай дейді жаңағы? Қазақша атауы қалай дұрыс? Да. Сонда мәселен президентіміз умраға барды, оны бәріміз көрдік. Ол қалай болады? Ашып түсіндіріп айтсам, мемлекеттік сол егерде басшылық орындағы адам өзінің қарамағындағыларға өзінің діни сенім мәжбүрлеп енгізе алмайды. Мен осылай жазылған. Мәжбүрлеп, ал мәселен ол өзі не істесе өзінің құқығы бар, иә? Енді айтып тұрмыз, зағирлы қағидаты бойынша әр азаматтың өзінің қандай дін ұстанам, жалпы бұл әркім өзінің құқығы бар. Бірақ мен айтқаным өзінің қарамағындағы адамдарға мәжбүрлеп, жалпы өзінің діни сенімін таратуға құқығы жоқ. Соны айтып отырмын. Жарайды. Чиновники равны, но некоторые равнее, да? Жоқ, ол мүмкін емес қой, ол мәселен бәрібір мен қандай да құзырлы орында болсам, мен бәрібір қандай үлгі көрсетемін ғой, еріксіз, иә, әке шеше сияқты үлгі болады ғой балаларға. Сол сияқты бастықтар да, несі авторитеті бар адамдар да, олар енді еріксіз мүмкін. Мүмкін бізге енді үлгі болады, да? Негізінде бұл мәжбүрлеп. Бірақ олар мәжбүрлемесе де, олар жаңағы қандай да бір сигнал береді ғой. Енді бұл жерде бұл сұрақ. Әдейі емес мүмкін, еріксіз. Религиозная политика наломала очень много дров, и вот одно из этих дров это регулирование госслужащих в плане религиозного поведения. То есть там идет полный запрет, но при этом люди-то не могут отказаться от своей веры, и они вынуждены то скрываться, то где-то читать намаз, да, там непонятно, без специальных мест. Поэтому вот такой абсурд, и, к сожалению, да, нужно теперь обратно откатываться и заново все пересматривать, что очень сложно. Менің де сұрағымды негізі Анар ханымды, Алима ханымды аздап сұрайын дегенді сұрап қойды. Бірақ мен оны біраз ұлт деген тақырыпқа қарай аударғым келіп тұр. Жалпы Тоқаев мырзаның да осындай өзінің діни сенімін көрсетіп тұрғаны және халыққа үндеу беріп тұрғаны, былайша айтқанда белгі, менің дінім осы деп. Тіпті уағыздамаса да, әрине бұндай бір уағыздаушылық мақсаты болмаса да, дегенмен қарапайым халық деген сөзді қолданғым келмейді, бірақ жалпы қоғамға ол да белгілі бір легитимация көрсететін сияқты. Яғни ал енді біздің Асылтай мырза айтып кеткен мемлекеттің бір бөлігі ол ислам діні деген сияқты. Осыған орай менің жалпы сұрағым, қазақстандық болу және ислам діні, яғни ислам дінінің қазіргі таңдағы қазақстандық қазақ деген ұғыммен қаншалықты пара-пар келеді, әсіресе қазіргі таңдағы исламдану үрдісін алатын болсақ. Мен бұл сұрақты енді өз еркілеріңіз кім жауап бергісі келеді спикерлерден? Бәлкім, енді қазақ тілді уағызшылардың сөзінде, жалпы халықтың тілінде ата дініміз деп айтады ғой. Ата дініміз деген сөзінде түбінде біздің ата бабамыздан мұсылман болып келе жатырмыз. Қазақ деген болмыстың ішінде мұсылманшылық кіреді деген мәселе бар деп есептеймін. Солай қоғамда сондай бір дискурс бар деп айтсақ болатын шығар. Сондай дискурс бар деп. Бірақ сонымен бірге қоғамда исламдану процесіне белгілі бір деңгейде арабизация деп қарайтын да бір топ бар. Мұсылмандықтың қазақы бір формасы бар деген түсінік бар. Қазақтар мұсылман бола тұра хиджаб тақпаған деген көп бар. Оның ішінде ең көп аргументацияда кім Бауыржан Момышұлының келіні аты кім еді? Зейнеп. Сол кісі бір қазақтың дәстүрінің, әсіресе әйелдердің қазақ қызы қандай болған деген өлшемнің бір энциклопедиясы ретінде қарайды. Бүкіл журналистер сол кісіден барып сұхбат алады деген сияқты.
сол кісі бір нарратив өндіруші кісі деп ойлаймын да. Қазақтардың мұсылмандығы әсіресе әйелге қатысты қандай болған дегенде белгілі бір деңгейде не бар, романтизация да бар деп есептеймін ол жерде. Вот солай қарағанда қазақ деген идентификацияның ішінде ол мұсылмандық міндетті түрде жүреді. Және соңғы кезде қазақтың мұсылмандығын ханафилікпен байланыстыру деп айттық қой, Орта Азиядағы негізгі бағыт. Сопылықпен де байланыстырып айту бар. Яғни Қожа Ахмет Яссауидің түркілік сопылық үлгісі, ол қазақтар сол негізде исламды қабылдаған деген сияқты. Түрк ислам өркениеті деген сияқты ұғымдарды қолданатын зерттеушілер де бар. Сондықтан меніңше бұл арта береді. Және қазіргі діндарлар өте мейнстрим молдалар деп айтайыншы, әлеуметтік желіде өте белсенді ол кісілер. Көп әрекетін шариғатқа, аятқа негіздеп емес, халықтың сұраныс көп болғандықтан ата бабамыз деп апеллировать етіп, ата бабамыз деп негіздеуге тырысатын уағызшылар да көбейген қазір. Сондықтан ол қазақ болу, қазақизация дейміз бе, ол қайта жазылып жатыр деп есептеймін, реврайтинг жүріп жатыр, жаңа мазмұнмен толысып жатыр, және ислам одан бөліп қарастырмайды деп ойлаймын. Енді қазір ауылда тұрып, сол ауылдағы жергілікті қауымның мүшесімін, және де не Ақмола облысы мынау жер мәселесі бойынша ненің бір топтың ішінде жүрмін, жаңағы WhatsApp чат. Соның енді жер мәселесі ғой, қозғалып жатқан әртүрлі әділетсіздік жер мәселесінде. Бірақ соның барлығы тіріліп келіп, жаңағы не кейде мәселен діни мәселе емес, мәселен мынау ата бабамыздың жері, мынау әрненің сұрауы бар. Сондай діни тұрғыдан қарастырылғанда жаңағы айтылады көп. Сонда ол мәселе оны былай бөлуге болмайтын сияқты деп көрінеді. Енді ол шынымен де былай мәселен қазір халық көтеріліп бір несін сұрағанда, ол сол әділеттілікті сол жаңағы діни тұрғыдан түсінеді. Ол енді адами, ол жаңағы мұсылман, ол жаңағы адами тұрғыдан. Ол енді, мне кажется, в любом государстве основные же там законы о криминальные законы, там не воруй, не убивай, это же, в принципе, они же идут от каких-то религиозных тоже заповедей. То же самое и у нас, как бы, вот эти понятия о земле, понятия о том, как ее использовать справедливо, так, чтобы это было экологично, и это, оно очень связано с религиозным, как бы, пониманием того, как использовать ресурсы. И в этом плане оно связано, да, в том числе даже активизм. Нурлан Кабдулхак, студент. Прежде всего, я хотел такое наблюдение свое озвучить про обращение к истории, когда мы говорим про ислам. Сегодня спикеры говорили, мы только что сказали вот о ата бабаларымыз діні, про роль ислама и казахской идентичности. А до этого другой спикер говорил про наш исторический опыт секулярности, да, когда он говорил про Билер Алхаса, да. И в истории, мне кажется, мы все можем найти. Когда мы хотим о чем-то говорить, когда мы хотим аргументы какие-то сделать, то мы там можем найти примеры, которые бы подходили именно к нашей точке зрения. Но у меня вопрос вообще про вот, понятие реисламизация, да. То есть действительно мы увидим вот какие-то визуальные подтверждения этого. Но у меня тоже вот какое-то отторжение к этому термину. И сегодня Алима про это говорила. Но с другой стороны, какой еще фрейм мы можем подобрать к этим всем процессам, чтобы описать их вот так объемно? То есть можно ли какие-нибудь еще вместо реисламизации, что мы можем предложить для описания всего? Это какой-то описательный вот такой аппарат, фрейм. Насколько реисламизация является полезным для нас таким концептом? Для Казахстана. Спасибо. У меня тоже как раз касался вопрос, как далеко будем мы смотреть в историю. Может, мы возрождать будем тенгрианство. Вот я знаю, у нас есть одна женщина в Казахстане, которая пытается вернуться к истокам, вернуть тенгрианство. То есть тот же самый вопрос, какой отрывок истории мы будем смотреть, что значит быть казахом и так далее. И еще я хотела очень коротко поделиться своим опытом. Я вот только вернулась из Иордании, где 2 года прожила. И когда я находилась в Казахстане, я тоже часто... У меня была такая негативная коннотация, когда я слово слышала «ислам», «исламизация». Прожив в Иордании 2 года,
и будучи исламским государством, такого негативного контекста нет. И абсолютно, знаете, у меня сложилось совсем другое впечатление про ислам. Хотя я не являюсь религиозным человеком. Может быть, мы сами себя накручиваем? Да, я вот согласна, поэтому я и сказала, что вот этот парадокс о том, что мы не говорим там христианизация или рехристианизация, а говорим реисламизация, исламизация, у самого этого уже есть как бы негативная коннотация, и вот это вот как бы вопрос, ну вот это не только я, это и другие, у Бабаджанов там, и другие центральные азиаты, вот это вот секретизация о том, что дихотомия там плохой ислам и хороший ислам, умеренный, радикальный, традиционный, нетрадиционный, вот это вот оно только к исламу, получается, да, относится. Я не знаю, я вот не слышала, может, кто-то про традиционное православие, нетрадиционное православие, там, умеренное православие, радикальное православие. Вот, мне кажется, даже можно оставить, наверное, исламизацию, но нужно уйти вот от этих дихотомий, это вот точно, потому что это вообще, оно вообще уводит, оно дает негативную коннотацию самому термину, оно уводит нас от каких-то жизненных вопросов в какие-то вот такие бинарные эти, которые не жизненные даже. И не исторические, а просто конструкты, с которыми мы вот используем в риторике и постоянно к ним возвращаемся. Екінші сұраққа қатысты, жалпы мынау біздің ұлттық бірегейлік туралы айтып кеттіңіз ғой. Жалпы бұл жерде енді өзім уәкілетті орган өкілі емес, сарапшы ретінде пікірін білдірсем деймін. Жалпы біз үш шеңберді қарастырсақ, ұлттық құндылықтар, мемлекеттік құндылықтар және ғаламдық құндылықтар, жаһандық құндылықтар дейтін болсақ, жалпы біздің қазіргі қарастырып отқан жаңағы ислам даму деп жатырмыз басқа, осы негізінде енді білесіздер, жаңағы біз не үшін тарихты келтіріп жатырмыз, өйткені біздің ұлттық құндылықтар сан ғасырлар бойы қалыптасқан, пісіп жетілген. Ал мемлекеттік құндылықтар, мемлекет қалыптасқан қазіргі мемлекет саясат, жаһандық құндылықтар деген жаңа айтқан біздің айтып жатыр ғой, жаңағы қазіргі біздің исламдық ортада қазақстандық көбінесе жаңа ескілікке жақын, жаңашылдық жоқ деген мәселе. Сондықтан осы үш шарды біз біріктіре білсек, жалпы үш шардың бір-біріне деген байланысы болса, ықпалдастығы болса, жаңағы біз айтқан секілді кез келген дін ұстанушы болсын, болмаса дін ұстанбаушы болсын, жаңағы қолайлы орта, жалпы барлық тараптар үшін қолайлы ареалды қалыптастыруға болады деп ойлаймын. Рахмет. Көп рахмет. Осымен аяқтайық, қарсы болмасаңыздар. Көп рахмет, біздің уақытымыз тамам, 2 сағаттан аса отырдық. Өте мазмұнды дискуссия болды. Хочу поблагодарить наших уважаемых спикеров и спикерок за ваш вклад, за вашу открытость, за вашу смелость говорить на эту очень чувствительную тему. Также хочу поблагодарить наш зал, аудиторию за то, что подключались и задавали вопросы. И отдельная благодарность нашим партнерам, фонду Сорос Казахстан, который поддерживает нашу дискуссионную площадку на протяжении уже много-много лет. И резюмируя, я бы хотел... Да, вот, Алима, вы напомнили, что мы в 2017 году обсуждали почти такую же тему. Там тоже поднимался вопрос и хиджабов, и вопрос госрегулирования. Да, прошло 5 лет, и ситуация осталась почти такой же, к сожалению, да, то есть положительных изменений в целом мы, к сожалению, не видим, но тем не менее, вот, Жаки, вы сказали много интересных вещей по поводу нового видения, новых подходов к регулированию ислама, и я услышал положительные, да, вещи, на самом деле, то, что государство хочет быть более открытым и создавать для всех конфессий, религиозных течений равные возможности, да, и мне кажется, когда мы вообще говорим про инклюзивность, мы должны, в целом исходить от инклюзивности наших политических институтов, и здесь, конечно же, вот Настя тоже про это говорила, инклюзивность предполагает открытость к разным проявлениям себя, идентичности, убеждений, и, конечно же, ислам – это вот то, что мы
обязаны пересмотреть наши отношения государства, потому что здесь мы можем апеллировать только к госорганам, обязательство которого это как раз находить компромиссные решения, создавать для всех открытые и равные возможности и сглаживать углы между разными лагерями, которые могут иметь противоположные точки зрения, и это нормально. Вот, поэтому спасибо всем, давайте оставаться такими же открытыми и приглашаем вас для нашей следующей дискуссии. Всем всего хорошего, до свидания.